диссертациялық кеңестің мүшелері, Қазақстан Республикасы білім және ғылым саласын бақылау комитетінің бұйрығына сәйкес, тарих мамандығы бойынша философия доктора PhD ғылыми дәрежесін қорғау үшін келесі тарих, археология және этнология мамандықтары бойынша құрылған диссертациялық кеңесінде құрамы 15 адам болып бекітілген. Бүгін кеңестің құрамына 14 мүшесі қатысып отыр. Жұмыс бабына байланысты бір мүшесі отырыста жоқ. Мен таныстырып өтейін кеңестің құрамыменен. Садық Тілеген, тарихымдан доктор, профессор, диссертациялық кеңесінің төрағасы, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Мұса Балина, Гүлнұр Төлеуғазықызы, тарихымдардың докторы, профессор, диссертациялық кеңестің ғалым хатшысы, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Шаяхмет Нұрбек Буақапұлы, тарихымдардың докторы, профессор, диссертациялық кеңес төрағасының орынбасары, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Кеңес мүшелері: Көмек Болат Ешмұхамбетұлы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-09, тарихнама диетаны. Ахмет Қадыр Әбілжанұлы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Артықбаев Жамбыл Омарұлы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-07, этнография, этнология, антропология. Ауан Асыва Әлім Әмісірғызы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Мәжіденова Дәрико Мағауияқызы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-03, әлем тарихы, шығыс елдері. Мұстафина Раушан Мұхамеджанқызы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-07, этнография, этнология, антропология. Зайберт Виктор Федорович, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-06, археология. Самашев Зейнала Самашұлы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-06, археология. Күнбаева Задаш Оразғалиқызы, тарихымдардың докторы, профессор, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Бекмағанбетов Өмірбай Жолдыбекұлы, тарихымның кандидаты, доцент, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Үмітқалиев Ұлан Үмітқалиұлы, тарихымдардың кандидаты, доцент, мамандығы 07-00-06, археология. Жаңа хабарладым, жұмыс бабыменен объективті себеппен бүгінгі кеңеске қатыспайтын Аяған Бүркітбек Иманұлы, тарихымның докторы, профессор. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, отырысқа диссертациялық кеңестің жұмысын жүргізуге 14 мүше қатысып отыр, яғни кворум бар. Диссертациялық кеңес қорғалатын бүгінгі мамандық бойынша 6 ғылым докторы және 2 тарих ғылымының кандидаты қатысып отыр. Шифр 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Отырысқа ресми рецензенттер қатысып отыр. Диссертациялық кеңес жұмысының бастау туралы қандай ұсыныстарыңыз бар? Бастайық па? Бастайық. Онда дауысқа салайын. Кім қолдайды бастау туралы? Қалыс қалған, қарсы жоқ. Рахмет. Онда мәжілісімізді бастаймыз. Бүгінгі диссертациялық кеңестің күн тәртібінде Серубаева Аурика Темірханқызының 6-02-03-00 тарихының мамандығы бойынша Шоқан Шыңғысұлы Уәлихановтың Орта Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі тақырыбындағы докторлық диссертациясын қорғау ұсынылып отыр. Отандық ғылыми кеңесшісі Болат Ешмұхамбетұлы Көмеков, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі, Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы. Шетелдік ғылыми кеңесшісі Пекин Орталық ұлттар университетінің доценті, тарих ғылымдарының докторы Дүйсенәлі Әбділәшімұлы, Пекин, Қытай Халық Республикасы. Ресми рецензенттері: Әбуев Қадыржан Қабиденұлы, тарих ғылымдарының докторы, Шоқан Шыңғысұлы Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің отан тарихы және Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасының профессоры, мамандығы 07-00-02, отан тарихы Қазақстан Республикасының тарихы. Екінші рецензент: Өтеньязов Самат Көшенұлы, тарих ғылымдарының кандидаты, Қазақ
Американ университеті қоғамдық гуманитарлық ғылымдар факультетінің қауымдастығынан профессоры, мамандығы 07-002, отан тарихы, Қазақстан Республикасының тарихы. Екі рецензенттерді мәжіліске қатысып отыр. Диссертация жұмысы бірінші рет қорғауға ұсынылып отыр. Қандай ұсыныс бар? Қорғауды бастауға бола ма? Болады. Онда дауысқа салайын. Қорғауды бастауға болады дегендеріңіз дауыс беріңіздер. Қарсы, қалыс қалған жоқ. Рахмет. Бірінші, бүгінгі диссертациясын кеңеске ұсынған жеке құжаттар мен кеңес мүшелерін таныстыру үшін сөз ғалым хатшы Гүлнар Төлеуғазықызы Мұсабалинаға беріледі. Аурика Темірханқызы 1981 жылы Жамбыл облысында туған. 1998-2002 жылы Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің тарих және география мамандығын бітірген. 2002-2004 жылдары Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің тарих мамандығы бойынша магистратурасын бітірген. Докторантура мамандығын 2012-2015 жылы Гумилев Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде 6D020300 тарих мамандығы бойынша докторантураны бітірген. Диссертацияны Евразия ұлттық Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің 6D020300 тарих және 6D020800 археология және этнология мамандығы бойынша диссертациялық кеңесте қорғалып жатыр 26 мамыр айында. Диссертация тақырыбы Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасырлар тарихын зерттеуге қосқан үлесі. Ғылыми кеңесшілері, отандық ғылыми кеңесшісі Болат Ешмұхамбетұлы Көмеков, тарих ғылымының докторы, Қазақстан Республикасының ұлттық ғылыми академияның академигі, Евразия ұлттық университетінің профессоры. Шетелдік ғылыми кеңесшісі Бейджинг, Қытай Республикасының Әбділәшан Мұлы тарих ғылымының докторы, доценті Бейжің орталық ұлттарының университеті. Ресми рецензенттері Чоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің отан тарихы және Қазақстан халқы ассамблеясының кафедрасының профессоры, тарих ғылымының докторы Абуов Қадыржан. Қазақ-Американ университетінің қоғамдық гуманитарлық ғылымдарының факультетінің қауымдастырылған профессоры, тарих ғылымының кандидаты Отениязов Самат. Келесі, жарияланғандар саны жалпы осы публикация бойынша 11, оның ішінде комитет ұсынатын басылымдарда 3, Томсон Рейтерскоп базасындағы шетел басылымдарында 1, халық конференцияларында материалында 5, оның ішінде шетелдік конференция материалында 2. Барлық құжаттары жалпы жалпы білім министрлігінің талаптарына келді. Жеке құжаты бойынша ізденушінің сұрақ бар ма? Бәрі түсінікті ма? Онда жақсы отыра қойыңыз. Рахмет сізге. Енді сұрақ жоқ болса, бүгінгі диссертацияның негізгі тұжырымдарымен таныстыру үшін кешіңіздер. Сөз ізденуші Серубаева Аурика Темірханқызына беріледі. Регламент 20 минутқа дейін. Құрметті төраға, құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, құрылуға қатысып отырған профессор, оқытушылар және докторанттар. Тәуелсіздік алғаннан бергі 25 жылда отандық тарих ғылымында ұлттық тарихымызды жаңаша ұстанымда объективті тұрғыда зерттеуге мүмкіндік туды. Соның бірі ұзақ уақыт бойы қоғамда өз бағасын ала алмай келген интеллигенция өкілдерінің өмір жолы мен ғылыми мұрасын жаңа методологиялық ұстанымда зерттеп зерделеу болып табылады. Бүгінгі күнге дейін шоқантанудың мектебі қалыптасып, оның қоғамдық саяси қызметі, көзқарастары, ғылыми мұралары әр қырынан зерттелді. Алайда ғалымның Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихына арналған еңбектері отандық тарих ғылымында тұңғыш рет қарастырылып отыр. Тақырып сонысымен өзекті болып табылады. Зерттеу жұмысының мақсаты мен міндеттері. Зерттеу жұмысының мақсаты Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихы бойынша зерттеулеріне тарихнамалық талдау жасау және сол кезеңдерге қатысты ғылыми теориялық көзқарастарды зерделеу. Зерттеу жұмысының міндеттері. Шоқан Уәлиханов зерттеулерінде пайдаланған деректер мен әдіс тәсілдерді талдау.
Ғалымның қазақ халқының этногенезі мен қазақ хандығы жөніндегі тұжырымдарын айқындау. Ғалымның қырғыз халқының тарихын зерттеуге қосқан үлесін көрсету. Шоқан Уәлиханов Шығыс Түркістанның және оңтүстік Сібір халықтарының саяси, этникалық, тарихи, географиялық, шаруашылық мәселелерін зерттеудегі рөлін зерделеу. Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның тарихи географиясын зерттеуге арналған еңбектерін талдау. Ғалымның Орталық Азияның ежелгі және орта ғасырлардағы рухани мәдени мәселелеріне арналған тұжырымдары мен қорытындыларын дәйектеу. Зерттеу жұмысының ғылыми жаңалығы. Ғалым көшпелі қоғамның ішкі заңдылықтарын жетік білгендіктен еңбектерін жазуда жаңа методологиялық әдістерді қолданғаны анықталды. Шоқан Уәлихановтың тұжырымы бойынша ешқашан таза көшпелі қоғам болмаған. Сондықтан қазақ және қырғыз қоғамында мал шаруашылығынан бастап егіншілік, қала, қолөнер сияқты бірнеше шаруашылық мәдениеттер болғандығы ғалым еңбектерінде айқын көрінеді. Ал сол кездегі тарихнама бойынша қазақ және қырғыз қоғамы таза көшпелі халықтар деп тұжырымдалып келген. Ғалым еңбектерінде далалық өркениетке сай қоғамда мемлекет, қала, қоныстар, жазу, сызу және жоғары рухани мәдениет, руханият болғандығы айқын көрсетіледі. Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде ру тайпалық жүйе айрықша ерекшелік ретінде көшпелі қоғамның негізгі діңгегі болып саналады. Ғалым тұңғыш рет қырғыздардың тарихы мен мәдениетінің ерекшелігін көрсете білді. Ғалымның еңбектерінде отырықшы халықтармен салыстырғанда көшпелі халықтардың табиғи ортамен жарасымды жағдайда өмір сүргендігі баяндалады. Қорғауға ұсынылатын тұжырымдар. Ғалым еңбектеріне тарихи талдау жасау арқылы оның көшпелі халықтардың тарихын зерттеу кезінде көптеген жазба деректерді сыни тұрғыда салыстыра отырып пайдаланып, ауыз әдебиетінің үлгілерін тұңғыш рет төл дерек ретінде пайдаланғаны айқындалды. Келесі, Шоқан Уәлихановтың қазақ, қырғыз, ұйғыр, оңтүстік Сібір халықтарының этногенезі, этникалық, саяси және рухани мәдени мәселелері туралы жасаған қорытындылары мен тұжырымдарының бүгінгі күнге дейін ғылыми маңызы жоғары болып табылады. Ғалымның еңбектерінде қазақ және қырғыз халықтарының ру тайпалық жүйесінің ұқсастықтары мен айырмашылықтары, діни наным сенімі, рухани және материалдық мәдениеті, шаруашылық түрлеріне қатысты нақты көзқарастары мен тұжырымдары айқындалған. Шоқан Уәлихановтың зерттеулерінде жазба деректер аз сақталған көшпелі халықтарының ертедегі тарихын зерттеу кезінде ауыз әдебиетінің үлгілері төл дерек ретінде ұтымды пайдаланылған. Келесі, ғалым еңбектерінде кез келген халықтың әдет ғұрпы, салт санасы, наным сенімі географиялық ортаға тікелей байланысты дамитындығы дәріптеледі. Келесі, Шоқан Уәлихановтың өзінің зерттеулерінде көшпелі халықтардың ерекшелігін жақсы білгендіктен әрдайым көшпелі қоғамды отырықшы қоғамнан өзіндік тарихи даму ерекшелігі болғандығын нақты көрсетіп берген. Келесі. Шоқан Уәлихановтың недегі Петербурдағы суреті, портреті. Одан кейін мынадай дерек келесі. Мынау этнограф Николай Пантустың Франция ұлттық ғылыми кітапханасына табылған сол құжаттарының ішінде табылған екі фото. Бұл біздің отандық тарихында бұл бір баспасөзде жарияланды, мен содан алдым, бірақ мұрағат деректерінде жоқ. Бұл Шоқан Уәлихановтың мазарының ең алғашқы нұсқасы. Келесі. Франция ұлттық мұрағатының қорынан табылған. Мына екінші фото бұл алыстан түсіргендігі. Бұл неде? Жаңа этнограф Николай Пантусов бұл Жетісу өлкесін зерттеу кезінде осы кімнің Шоқан Уәлихановтың мазарын жаңа аралаған деген мәлімет берілген сол қорда. Келесі. Мынау енді біздің зерттеу жұмысымыздың да қарастырылатын болғандықтан Шоқан Уәлихановтың 1985 жыл 150 жылдығына байланысты Алтын Емел мемориалдық музейіндегі Қозы Көрпеш Баян Сұлудың несі мазарының макеті. Ал мынау тұрған оң жақта бұл Григорий Потаниннің Шоқан Уәлиханов мазары осындай болды деген жалғыз дерек, ол салып кеткен сурет. Бірақ енді осы жерде ғалымдардың арасында кереғар пікір болған. Бұл қазіргі дерек бойынша бұны құлатып тастап орнына бүгінгі күнгі мазар құрылды дейді. Ал Пантусовтың дерегінде бұл ең алғашқы жерленген жері жаңа алдыда өтіп кеткен екі фото деп берілген. Келесі.
бұл жаңа алтын емел мемориалдық музейінде, яғни тақырыпты зерттеу барысында музейге аралаған сәтім, мына музейдің алғашқы кіреберіс жері қақпасы алдында. Мына музейдің директоры мені аралатып таныстыру сәті. Ал мынау Шоқан Уәлихановтың басына қойылған құлпытас, бұны кезінде Түркістан генерал-губернаторы Кауфманның тапсыруы бойынша 1881 жылы Колпаковский орнатқан. Бұл құлпытас мынау жаңағы несі түп нұсқасы болып табылады. Бұл түп нұсқасы ненің мұражайдың ішінде сақталған. Ал Шоқан Уәлиханов жерленген жерде осының көшірмесі қазіргі кезде тұр. Ал Шоқан Уәлихановтың сөзі, яғни бұл бірінші кезекте мен әрине қазақ елін, Ресейді одан кейін барып батыс елін жақсы көремін деген сөзі, яғни біздің мәңгілік жүрегіміз сақталған. Келесі. Мынау Шоқан Уәлихановтың басына қойылған ескерткіш, мынау алыстан түсірілгендегі несі көрінісі. Енді жалпы зерттеу жұмысында пайдаланған дереккөздерге тоқталып өтетін болсақ, зерттеу жұмысы Шоқан Уәлихановтың 5 томдық 85-ші жылы жарық көрген еңбектерінің негізінде жасалды. Осы еңбектердің ішінде Шоқан Уәлихановтың жалпы Шоқан Уәлихановтың еңбектері бұл түркі халықтарының тарихын зерттеуге көңіл бөлінген. Осы 1985 жылғы жарияланған еңбегі мен 2010 жылы мәдени мұра бағдарламасы аясында осы 5 томдық еңбек қазақ тіліне аударылған болатын. Осы диссертациялық жұмыс осы еңбекті қатар пайдалану арқылы жүзеге асты. Сонымен қатар диссертация жұмысын жазу барысында екі мұрағат қоры қаралды. Ол бірінші ғылым ордасының мұрағаты, онда Шоқан Уәлихановтың Сібір кадет корпусында оқыған сәті, одан кейін ғылыми атақ шеңберінің көтерілуі, ұлы Қашқари сапарына аттану туралы көптеген дерек көздер қаралды. Екінші, бұл ғылым ордасының сирек қолжазбалар қорында 23-ші қор, яғни Шоқан Уәлиханов деп аталатын қорда бүкіл КСРО кезіндегі 7 мұрағаттан жиналған мұрағат құжаттарының көшірмесі 40-50 буманы құрайды. Міне осы осы істердің барлығы қаралып, қажетті жерлері диссертацияда көрсетіліп, сілтеме ретінде көрсетілді. Назарларыңызға рахмет. Баяндама аяқталды ғой. Рахмет, баяндамаңызға болады. Ізденушіге профессор Дүкенбаева Задашорыс Ғалимовна жазып отырыңыз. Менде сізге мынадай бір сұрақ бар. Мынау Қытай тарихнамасында осы сіздің зерттеуіңіз бойынша Шоқан Уәлиханов туралы қандай деректі көздер тарихнама? Бұл бірінші сұрағым. Екінші сұрағым мынау Шоқан Уәлихановтың қазақ этнонимне қатысты тұжырымдарын қазіргі кезеңде бүгінгі таңда ғалымдар қалай саралады қазақ этнонимне қатысты. Үшінші сұрағым мынау Шоқанның сіз жаңа сурет көрсеттіңіз. Шинель киіп тұр. Сол шынымен нағыз дерек пе? Жақсы, жазып алдыңыз ғой. Рахмет, Задаш Орызған. Тағы келесі кімде қандай сұрақ бар? Профессор Шаяхметов Нұрбек Уақапұлы. Шоқан Уәлихановтың картографиялық еңбектері бар екен, білеміз соны қаншалықты пайдаландыңыз диссертациялық еңбегіңізде. Екінші сұрағым Орталық Азия халықтарының ортағасырлық тарихында Бартольдтың зерттеулерінің орны бар. Осы Бартольдтың еңбектерін қаншалықты сіз пайдаландыңыз зерттеу жұмысы барысында? Осы екі сұрағым. Жақсы, рахмет. Тағы кімде профессор Дәркөмағайұлына Мәжиденова. Мына неде былай дейсіз. Қытай жылнамалары бойынша қырғызда Иисус Христос дүниеге келместен 100 жыл бұрын деп аталып жүрген орталық әзенің ерте заманғы тайпаларының қатарына жатты дейді. Сонда ол қай ғасыр деп сұрағым келеді. Екінші, енді бәрімізге мәлім, мына Шоқан туралы өте көп ғалымда оның творчествосымен шұғылданды. Ал енді сіз қандай бір жаңа мәліметтер
Жақсы, бергі мұғалімнің профессор Мұстафина Раушан Мұхамеджанқызы. У меня вопрос. Вы использовали работы Алиханова о мировоззренческих традициях казахов, о религиозных традициях казахов? Спасибо. Рахмет. Тағымды қандай сұрақ бар? Профессор Мұсабалина, Гүлнәр Төреғазықызы. Аурика Темірханқызы, мынандай сұрақ сізге. Өзіңіздің еңбегіңізде қандай түрік ғалымдардың еңбектерін пайдаланыңыз? Жақсы. Тағы сұрақ бар ма? Құрметті кеңес мүшелері, қатысушылар. Жеткілікті ма? Профессор Мәжірлеріні, дәрігі мұғалімі. Француз тіліндерінде қандай құжаттарды зерттедіңіз? Қандай? Ағылшын, француз, басқа тілдерінде қандай құжаттарды зерттедіңіз? Жақсы, рахмет. Мен бір сұрақ қояйын. Жеткілікті ма? Профессор Артықбаев, Жамбыл Омарұлы. Бір сұрақ қояйын. Мына жұмыстың методологиялық негізі деп Аурика қарындасым бір 5 бет 6 бет жазған екенсіз, иә? Жақсы, шолу жасалған екенсіз. Ең соңында бірақ былай депсіз. Демек, Қазақстанда тарихтың теориясы, методологиясы айналысатын мектептердің қалыптасып жатқандығы байқалады деп. Қарамашылық жоқ қой шығады. Бұл. Жақсы, рахмет. Жеткілікті болар, иә? Тағы бар ма сұрақ? Болмаса, Аурика Темірханқызы, кішкене дайындаласыз ба? Сосын жауап беріңіз, иә? Онда сізге мүмкіндік береді. Рахмет, отыра қойыңыз. Кішкене дайындалуға мүмкіндік береміз. Жақсы. Енді сөзді отандық ғылыми жетекшісі, кеңесшісі, Ленин Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі Болат Ешмұхамбетұлы көмекке берейік. Құрметті диссертация кеңесінің мүшелері, диссертацияға мен толық пікірім бар, нәтижелі жазылған. Сондықтан негізгі жағдайды айтып беруге көңіл бөлейін. Ғылыми кеңесші Евразиялық зерттеу кафедрасының профессоры Көмековтің 6D02-03-00 тарих мамандығы бойынша философия докторы PhD ғылыми дәрежесін алу үшін Сәюбаева Аурика Темірханованың Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі тақырыбында дайындалған диссертациясына пікір. Шоқан Уәлихановтың өмірі, қызметі және ғылми мұрасы бүгінгі дейін аз зерттелген жоқ. Шоқан танудың іргесі қаланып, мектебі қалыптасты. Оның қысқа ғана саналы ғұмырында артына мұра етіп қалдырған еңбектері бүгінгі күнге дейін көптеген ғылым салаларына азық болуда. Орталық Азия халықтарының тарихына арналған еңбектерінің ғылыми маңыздылығы жоғары. Өйткені ғалым көшпелі қоғамның ерекшеліктеріне назар аударған, осыған орай диссертацияның тақырыбы өзекті болып табылады. Докторант Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесін ғалымның шығармалары негізінде талдап көрсеткен. Диссертацияның тұжырымдалған әрбір нәтиженің қорытындының негізділігі мен шынайылығын деңгейі. Бірінші нәтиже. Ғалым еңбектерін жазуда қолданған жаңа методологиялық тәсілдер анықталды. Екінші нәтиже. Уәлихановтың тұжырымы бойынша ешқашан таза көшпелі қоғам болмаған. Сондықтан қазақ және қырғыз қоғамында мал шаруашылығынан бастап, егіншілік, қала, қол өнер сияқты бірнеше мәдени шаруашылық типтер болғандығы негізделген. Сол кезеңдегі тарихнамада қазақ және қырғыз халықтары таза көшпелі шаруашылықта өмір сүрді деген пікірде болған. Үшінші нәтиже. Ғалым еңбектерінде далалық өркениетке сай көшпелі қоғамда мемлекет,
қала, қоныстар, жазу сызу және жоғары мәдени руханият болғандығы айқын көрсетілді. Төртінші нәтиже. Шоқан Уәлиханов шығармаларында ру-тайпалық жүйе айрықша ерекшелік ретінде көшпелі қоғамның негізгі діңгегі болып саналады. Бесінші нәтиже. Ғалым тұңғыш рет қырғыздардың тарихы мен мәдениетінің ерекшеліктеріне көрсетіп білді. Алтыншы нәтиже. Ғалым еңбектерінде отырықшы халықтармен салыстырғанда көшпелі халықтардың табиғи ортамен үйлесімді, жарасымды жағдайда өмір сүргендігі баяндалады. Докторанттың диссертацияда тұжырымдалған әрбір ғылыми нәтиженің қорытындының жаңашылдығын деңгейі. Бірінші нәтиже. Жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Өйткені Шоқан Уәлихановтың шығармаларын отандық тарих ғылымында тұңғыш рет жүйелі және кешенді түрде қарастырған. Екінші нәтиже. Жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Диссертациялық жұмыста ғалымның еңбектері алғаш рет жартылай көшпелі және жартылай отырықшы қоғам ретінде сипатталған. Сондықтан белгілі дәрежеде толыққанды қоғам ретінде қарастыруға мүмкіндік берді. Үшінші нәтиже. Жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Тұңғыш рет Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде далалық өркениеттің негізгі белгілері мемлекет, қала, жазу, мәдени руханият айқын көрініс тапқан. Төртінші нәтиже. Жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Тұңғыш рет ру-тайпалық жүйе Уәлиханов еңбектерінде бауырлас және туысқандық негізінде қарастырылған. Сондықтан ол әр уақытта бірлікке, ынтымаққа шақырған. Бесінші нәтиже. Жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Алғаш рет ғалымның еңбектерінде қырғыздардың көшпелі қоғам ретінде өздеріне тән ерекшеліктеріне айқын баяндалған. Алтыншы нәтиже. Жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Алғаш рет ғалым шығармаларында көшпелі қоғамның құндылығының ерекшелігі қоршаған табиғатпен гомеостаз жағдайда болғандығы сипатталады. Бұл жайттың теориялық және практикалық құндылығы зор. Ізденушінің қосқан үлесі. Осы тақырыпты зерттеу барысында докторант ғалымның еңбектері негізінде диссертацияның алға қойылған мақсатына жеткен. Ізденуші тақырыпты проблемалық тұрғыда қарастырған. Әртүрлі методологиялық әдістерді пайдалана отырып, тұлға тану саласы мен тарихи тұлғалардың ғылыми мұраларын зерделеуде қолданылатын заманауи өркениетті әдістерге жүгіне отырып, зерттеу жұмысын жүргізген. Диссертациялық жұмыстың ғылыми дәрежелер беру ережесінің талаптарына сәйкестігі. Диссертацияның тақырыбы ауқымды. Хронология шеңбері ежелгі және орта ғасырлар аралығын қамтиды. Зерттеу жұмысының мақсаты мен міндеттері тақырыптың мазмұнын ашып, құрылымы жүйелі түрде дәріптелген. Тараулар бір-бірімен логикалық тұрғыда өзара үйлесімді тауып, диссертацияның ішкі бірлігі сақталған. Диссертант осы уақытқа дейін тақырыпқа қатысты жарық көрген ғылыми еңбектерді қамтып, оларды талдаған. Жұмыстың деректі қоры жеткілікті. Методологиялық ұстанымы айқын. Докторант дербес ғылыми зерттеу жұмысын дұрыс ұйымдастыра білген. Диссертацияның ғылыми нәтижелері мен қорытындылары мұқият ой елегінен өткізіле отырып жасалған. Ғылыми жұмыста әрбір дерекке сын көзбен қарай отырып, салыстырмалы талдау жасалған. Селубаева Аурика Темирхановның Шоқан Уәлихановтың орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі тақырыбында дайындалған диссертациялық жұмысы толық аяқталған ғылым жұмыс болып табылады. Соған сәйкес ғылыми дәрежелер беру ережесінің қойылатын талаптарына жауап бере отырып, докторант Шерубаева 6D 02 03 00
тарих мамандығы бойынша философия докторы PhD ғылыми дәрежесіне лайық деп есептеймін. Ғылыми кеңесші көмек. Рахмет. Рахмет, Болат Ешмұхамбетұлы. Отыра қойыңыз. Мынау шетелдік ғылыми кеңесшісі Пекин орталық ұлттар университетінің доценті тарих ғылымының докторы Дүйсенәлі Әбіләшімұлының пікірін таныстырушы сөз ғалым хатшы Сабалина Гүлнәр Төлеуғазықызына беріледі. Кеңес мүшелері Серібаева Аурика Темірханқызының PhD докторы ғылыми дәрежесін алу үшін жазған Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі атты диссертациялық жұмысы туралы пікір. Зерттеуші қауымға аян, Шоқан Уәлиханов Қазақтан алғаш шыққан энциклопедист ғалым. Ол қамшының сабындай қысқа ғана саналы ғұмырында аянбай ізденіп, Орталық Азияның тарихы туралы мол зерттеулер жасаған аса беделді тарихи тұлға. Оның қаламынан туындаған тарихи дүниелер өзінің көзі тірісінде әлемге танылып қана қоймай, тіпті бүгінгі күнге дейін ғылыми құндылығын жойған емес. Осы уақытқа дейін Шоқан тану мектебі қалыптасты. Оның ғылыми мұралары жан жақты әр ғылым салаларында мамандырының зерттеулерімен толықты. Алайда ғалымның Орталық Азия халықтарының қалыптасуы, олардың ертедегі және орта ғасырлардағы этникалық саяси және рухани мәдени тарихы хақындағы ой толғаныстары оның шығармалары негізінде арнайы талданған жоқ. Ал осы мәселелер Серібаева Аурика Темірханқызының диссертациялық жұмысында ғалымның еңбектері негізінде жан жақты талданып көрсетілген. Осы кезеңге дейін Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі арнайы жеке ғылыми зерттеу нысанына алынбағанын ескерсек, бұл жұмыстың өзектілігі, маңыздылығы және ондағы жаңалықтар мен тұжырымдардың құндылығы тереңде жатқанын аңғарамыз. Мәселен, Шоқан Уәлихановтың зерттеулеріндегі Орталық Азия, ежелгі және орта ғасырлардағы этникалық саяси тарихи мәселелері, сондай-ақ оның шығармаларындағы Орталық Азияның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихи географиялық, рухани мәдени мәселелері өз ішінен бірнеше кіші тақырыптарға бөлініп, жан жақты қарастырылып, диссертант тарапынан құнды тұжырымдар жасалған. Сонымен диссертация тақырыбының өзектілігін, жұмыстың ғылыми жаңалығын және теориялық құндылығын ескере отырып, Серібаева Аурика Темірханқызының PhD докторы ғылыми дәрежесін алу үшін жазған Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі атты диссертациялық жұмысын ғылыми мәселелерді теориялық тұрғыдан қамтамасыз ете алатын толық аяқталған еңбек деп бағалайын. Бейжің орталық ұлттар университетінің доценті, тарих ғылымының докторы Дүйсенәлі Әбділәшімұлы. Әбділәшімұлы. Рахмет. Құрметті кеңес мүшелері, білесіздер, мынау ереже бойынша шетелдік ғылыми кеңестің қатысу міндет емес. Егер де арнайы бекітілген, мөр басылған өзінің пікірін білдіретін болса, біз оны қабылдауға құзырымыз бар. Ол біз алдын ала тексердік, мөрі басылған, бекітілген, ол құжат жаңа ғалым хатшы сіздер таныстырып отыр. Рахмет. Онда сөзді ізденуші Аурика Темірханқызына берейік, жаңа қойылған сұрақтарға нақты жауап беріңіз. Сізде беріңіз сұрақтарға, жақсы ма? Рахмет. Сұрақ қойған адамдарды айтып отырмын осы үшін. Құрметті Жамбыл Омарұлы, қойған сұрағыңыз өте орынды. Мен айтайын дегенім, бірнеше жаңа методология бойынша қалам тартқан ғалымдарды атап өткен. Смоленский, Голикова, қазақстандық ғалымдардан жаңа тұлғатану мәселесі бойынша Задаш Оразғалиқызының айтқан бар, Қозыбаевтың айтқан тұлғаны қалай зерттеу қажет екенін пікірлерін қостым. Және де кімнің Қамбар Атабаевтың. Бұл жерде айтайын дегенім, Қазақстандағы метод жаңағы әдіснама бұл енді ғана қалыптасу үстінде деп
айтайын дедім. Келесі ғалым қашы Гүлнар Төлеуғазы қызы, сіздің қойған сұрағыңыз өте орынды. Жалпы диссертациялық жұмыста шетелдік тарихнамаға көңіл бөлінді. Ал енді түрік ғалымдарының еңбектері бүгінгі таңда Мемарсинал университетінде Ержебаева деген докторант осы Шохан Уәлихановтың көзқарастарын қарастырып жүр. Диссертациялық жұмыста сол Ержебаеваның мақалалары енгізілді және қарастырылды. Сонымен қатар түріктер атты 20 томдық энциклопедияда Абай, Шохан, Ыбырай туралы мәліметтер беріледі. Олардың маңызына тоқталып өтетін болсақ, бұлар қазақты ағартушы ғалымдар деген түсінікте беріледі. Және де Фатих Унайл сияқты тек қана тарихшылар емес, сонымен қатар филологтар тарап өткені Шохан Уәлиханов жаңа Қадыр Жалайырдың жылнамалар жинағын Манас сияқты жырларды тұңғыш рет аударып әлемге танытқан ғалым болғандықтан оның еңбектері басқа ғалымдардың да тарапынан зерттелген. Міне осы ғалымдар диссертациялық еңбекте көрініс тапты. Екінші, Нұрбек Уахапұлы, сұрағыңыз өте орынды. Себебі мен диссертациялық жұмысында арнайы тарауша бар Шохан Уәлихановтың тарихи географиялық еңбектері. Бұл жерде әрине бұл жаңа тарихи география болғаннан кейін Шохан Уәлихановтың картографиялық еңбектерінсіз болмайды. Шохан Уәлиханов Шығыс Түркістанға барып келгеннен кейін ол Азия департаментіне оған көптеген ұсыныстар түсті. Сол кезде ол Сібір картасы, Орталық Азияның картасы, орта ғасырлық мемлекеттердің картасын реконструкциялау, қайта жөндеу жұмыстары және құрастыру жұмыстарымен айналысқан болатын. Сонымен қатар Шохан Уәлиханов өзінің жұмысында көптеген Қытай тіліндегі жұмыстарды да пайдаланған. Оны көбіне Бичуриннің еңбектері негізінде, оны картографиялық еңбектерінде аударған деген мәлімет бар. Екінші сауалыңыз Бартольд жөнінде. Бұл Бартольдтың әрине Бартольдтың негізгі шығармалары Орталық Азия халықтарының тарихына арналады. Бартольдтың еңбегі диссертациялық жұмыста пайдаланылды. Өйткені Шохан Уәлихановтан кейін Бартольд көшпелі халықтардың өркениетін, мәдениетін жоғары деңгейге көтерген кісі. Өйткені оның тәсілдері Шохан Уәлихановқа қарағанда әлде қайда жетік болды. Ол жан-жақты тәсілдермен меңгерді. Ал осы тарихи географиялық несінде тарауында Шохан Уәлихановтың Орталық Азияның орта ғасырлардағы тарихи географиясына арналған, Сырдариялыққа арналған нелері, еңбектері пайдаланылды. Келесі, Задаш Оразғалиқызы, сауалыңызға өте рахмет, орынды. Мен өзім жаңа осы тағылымдамада Қытай Республикасында болған. Қытай тарихнамасына келетін болсақ, ол өздеріңізге белгілі Шохан Уәлихан Шығыс Түркістанға да барған. Алайда Қытай тарихнамасы бүгінгі күнге дейін Шохан Уәлиханов туралы нақты оны Шығыс Түркістанды әлемдік қауымдастыққа ашып бергені туралы нақты айтпайды. Бірақ дегенмен де өздерінің еңбектерінде, мысалы 80 жылға дейін Шохан Уәлиханов туралы, жалпы кеңестік ғалымдар туралы, олар жаңа тыңшылар, ақпаратты ұрлаушылар деген сияқты жаңағы атаулар таңылды. Ал 80 жылдардан бастап бұл Шохан Уәлихановтың еңбектерін зерттеу басталды, бірақ Шығыс Түркістанды ашып берген ғалым ретінде әлі дәріптелмеген. Ал үшінші сауалымыз жаңа ішіне киген Шохан Уәлихановтың өзі нақ өзі түп нұсқасы ма деп, енді оны мен жаңа мұрағаттан алған бұл нені фотоны сол жерден алғандықтан мен бұны жаңа қосып отырмын. Келесі Раушан Мұхамеджанқызы, сауалыңызға өте рахмет, өте құнды. Себебі менің диссертациямның үшінші тарауы Орталық Азияның рухани мәдени мәселелеріне арналады. Ол жерде рухани мәдени мәселе болғандықтан Шохан Уәлихановтың діни көзқарастарына арналған тұстары бар. Мысалы, тәңірі, қазақтардағы шамандықтардың ізі туралы үлкен теориялық маңызы зор зерттеулері бар. Мен сол еңбектерді зерттеп, оның теориялық көзқарастарын нақтылап бердім. Мысалы, оның ислам діні, осы жерде оның ислам дініне байланысты көзқарасы бар. Шохан Уәлиханов, әрине, бұл жерде біз бір нәрсені ескеруіміз керек. Шохан Уәлиханов өзі әскери адам, ол оның өмір сүрген уақыты 19-шы ғасырдың ортасы, және де ол жаңа оның қолында бар мүмкін ол оның қолында болған әдебиеттер ислам туралы нағыз мәліметтерді бере алмады екен. Сол себептен оның осы жерде Шохан Уәлихановтың діни көзқарастарында кішкене қайшылық кездеседі, әсіресе исламға байланысты. Ол айтады, орта ғасырлық мемлекеттердің барлығы бүгінгі күні
құдыра үстінде дейді. Және де оны ол осы исламмен, діни көзқарасымен салыстырады. Шығыс Түркістанды салыстырғанда да, Шығыс Түркістанның халқы діни жағынан еркін. Себебі ол Қытай халқымен араласып тұрғандықтан діни жағынан еркін дейді. Және де оның діни көзқарастарында біршама материалистік көзқарастарда басым. Өйткені ол адамның қоршаған ортаға байланысты өмір сүретін дәріптейді. Яғни адам қоршаған ортаның заңдылықтарына бағынады, және де соған байланысты салт дәстүр тұрмыс тіршілік кешеді дейді. Және де оның бұл пайымы Гумилевтің несіме пікірімен үндеседі. Келесі Дарико Мағауия қызы, сауалыңызға өте рахмет. Жаңа сіз айттыңыз, бірінші сауалыңызда, қырғыздар Христос дүниеге келместен бұрын. Бұл нені, бұл жаңағы, енді мен салыстырмалы түрде Қытай деректерін келтіріп отырдым, Әбілғазы Бахадырдың еңбегін пайдаланған осы Қытай несінде Шоқан Уәлихан жазу кезінде, және де ауыз әдебиетінің үлгілерін пайдаланады. Бұл Қытай деректері жалпы Шоқан Уәлихановтың пайым бойынша қытайлықтардың әдеті басқа халықтардың бәрін атын өзгертіп, өздерінің түсінігінше жазады дейді. Сол үшін біз Қытай деректерін пайдалануда аса сақтық керек дейді. Сол, яғни Христос дүниеге келместен бұрын деп, мен оны жаңа сілтеме ретінде келтіргем, ал жалпы Шоқан Уәлиханов қырғыз халқын ежелгі түркі халқының бірі деп есептейді. Және де оның осы автохтондығында ғылымда тұңғыш анықтап берген Шоқан Уәлиханов. Екінші сауалыңыз жаңағы, қандай үлес қостыңыз, қандай жаңа мәлімет қостыңыз? Біздің зерттеу жұмысының мақсаты, мен атап өттім, Шоқан Уәлихановтың қолда бар, мысалы, 5 томдыққа енген шығармаларын талдап көрсету болды. Сол себептен мен жаңа бір осы ортағасырға, ежелгі дүниеге қатысты нақты бір шығармаларын таба алған жоқпын. Және де ол мен еңбектерді талдауға негізгі мән бердім. Үшінші, ағылшын, француз тарихнамасы. Әрине, бұл диссертацияда француз, ағылшын ғалымдарының еңбектері қарастырылды. Ол әсіресе көп жылдар бойы осы шетел тарихнамасымен айналысқан Исмағамбетовтың еңбектері, соның еңбектерінің ішіндегі Фридманның, сосын жаңа кімнің, Олкоттың, яғни қазақтар туралы, сосын 4-5 ағылшын, француз ғалымдарының еңбектері пайдаланды. Ол тарихнамада толық көлемде беріледі. Қаулика Темірханызы, рахмет. Сұраққа қанағаттанарлық деңгейдегі жауап алдыңыздар, ғой? Қосымша сұрақ жоқ па? Онда рахмет. Ізденуші Қаулика Темірханызы, отырыңыз. Құрметті кеңес мүшелері, енді ресми талқылауға көшейік. Сөз кезегі ресми рецензент, тарихымдарының докторы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің Отан тарихы және Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасының профессоры Қабуев Қадыржан Қабиденұлына беріледі. Құрметті төраға, құрметті кеңес мүшелері, бүгінгі талқыланып отырған ғылыми зерттеу өте құнды деп есептеуге болады. Ол тарих Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі деп аталады. Сол бұл тақырыптың өзектілігін күмән туғызбайтын сияқты. Ешкім оған дауласатын болады. Шоқан Уәлихановтың алғашқы еңбек жинағын шығарған академик Веселовскийдің 1904 жылы жазған есімде метеор деген метафоризмнің бір несі бар, жазған мақаласы. Метеор деп Шоқанды айтайды, ол шығыстану әлемде, Шоқстануда аққан жұлдыздай ағып өтті дейді. Шынменде бұл пікір жартылай растыққа жатады. Шоқанның
Шоқанның ғылыми мұрасы, атаның қызметі ол мәңгілік, ол тек қана әғып өткен жоқ, жарық жұлдыздай осы күнге дейін жарқырап тұр. Оның куәсі мынау 70-ші жылдардың аяғында ғалымдардың санауы бойынша 800-ге жақын зерттеу Шоқан Уәлихановтың мұрасына арналған зерттеулер болған. Қазір одан да көп болды. Соңғы кезде екі кітап жарық көрді ғой. Мынау Шоқан деген Шоқан қазақ тілінде сосын орыс тілінде Құттабаевтың Шоқанды тыңшы ретінде ресей империясының көрсететін кітабы. Міне бүгінгі Аурика Темірханқызының зерттеу жұмысы осы айтқан пікірімді растайды. Осы күнге дейін қызығушылық Орталық Азия халықтарының мемлекеттерінің тарихын зерттеген адам Шоқан атын айналып өтелмейді. Міне осы тақырыптың өзектілігін Аурика Темірханқызы жан-жақты дәлелдепті, сондықтан оны оқып қажеті жоқ шығар деймін. Сондықтан мен тікелей сол диссертацияның шығарған мәселелеріне тоқталайын. Бірінші өзектілігін айтты, екінші диссертацияға қойылатын талап деңгейіндегі ғылыми нәтижелері де бүгін мәселе. Бірінші нәтиже. Шоқан Уәлихановтың зерттеулерін жазуда пайдаланған деректер мен әдіс тәсілдер анықталды. Екінші нәтиже. Ғалымның зерттеулеріне талдау жасау арқылы қазақ және қырғыз сияқты көшпелі шаруашылықпен айналысатын қоғамда синкреттік аралас шаруашылық түрлері болғандығы айқындалады. Үшінші нәтиже. Шоқан Уәлихановтың зерттеулерінде көшпелі халықтарының өзіне тән ерекшелігі және мемлекет, қалалар, қоныстар, жазу өнері, материалдық және рухани мәдениеті биік болғандығы көрсетіледі. Төртінші нәтиже. Ғалымның еңбектерінде қазақ халқының этногенездік үрдісінің ерекшелігі талданған және көшпелі халықтардың соның ішінде қазақ халқының ерекшелігі ретінде ру тайпылық жүйе сипатталады. Бесінші нәтиже. Шоқан Уәлиханов ғылымда тұңғыш рет қырғыздардың тарихын рухани және материалдық мәдениетінің ерекшеліктерін анықтап берді. Алтыншы нәтиже. Шоқан Уәлихановтың шығармаларында көшпелі халықтардың қоршаған табиғи ортаны өзіне бейімдей, керісінше табиғатпен үйлесіп тұрмыс кешетіні айрықша көрсетіледі. Үшінші. Ізденушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтижесінің тұжырымдары мен қорытындыларының негізделу және шынайылық дәрежесі. Бірінші нәтиже. Негізделген және шынайы өйткені Шоқан Уәлихановтың зерттеулеріне талдау жасай отырып, ғалымның түркі халықтарының тарихының зерттеуде пайдаланған жазба соның ішінде орта ғасырлық шығыс авторларының Қытай деректерін, еуропалық ғалымдардың еңбектерін және негізгі дерек көз ретінде халық ауыз әдебиетінің үлгілерін пайдаланғаны айқындалған. Екінші нәтиже. Ізденуші Шоқан Уәлихановтың зерттеулері негізінде қазақ және қырғыз сияқты көшпелі халықтарда негізгі шаруашылық түрі мал шаруашылығынан бастап отырықшылық, қалалар, сауда-саттық,
қолөнер тәрізді мәдени шаруашылық түрлері болғандығын негіздеген. Үшінші нәтиже. Докторант ғылымның еңбектерінде сұжымдалған далалық өркениетке сай көшпелі қоғамда мемлекет, қала, қоныстар, жазу, сызу және рухани материалдық мәдениеті болғандығын археология және этнолог ғалымдардың еңбектері арқылы негіздеген. Төртінші нәтиже. Шоқан Уәлихановтың зерттеулеріндегі қазақ халқының этногенездік үрдісінің ерекшелігі және көшпелі халықтардың негізгі діңгегі ру тайпылық жүйе екендігі салыстырмалы зерттеулер жасау нәтижесінде негізделді. Бесінші нәтиже. Ғалымның қазақ қырғыз халықтарының ру тайпылық жүйесінің мәдениеті мен шаруашылық түрлеріне қатысты нақты көзқарастары мен тұжырымдары қазіргі кездегі Қазақстан және Қырғыз Республикасының ғалымдарының еңбектеріне талдау жасау негізінде шынайылығы анықталған. Алтыншы нәтиже. Автор Шоқан Уәлихановтың зерттеулеріне талдау жасай отырып, кез келген халықтың тұрмыс тіршілігі, діни сенімі, шаруашылық түрлері, географиялық ортаға тікелей байланысты дамитындығын және көшпелі халықтардың ерекшелігін жақсы білгендіктен әрдайым көшпелі қоғамды отырықшы қоғамнан өзіндік тарихи даму ерекшеліктері болғандығын нақты көрсетті білген. Төртінші. Зерушінің диссертацияда тұжырымдалған әрбір нәтижесінің тұжырымдары мен қорытындыларының жаңалық дәрежесі. Бірінші нәтиже жаңа болып табылады. Себебі Шоқан Уәлихановтың осы диссертацияның тақырыбына сай еңбектері отандық тарих ғылымында тұңғыш рет жүйелі және кешенді түрде қарастырылып отыр. Екінші нәтиже жаңа болып табылады. Зерттеу жұмысында Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде тұңғыш рет қазақ және қырғыз халықтары көшпелі емес, жартылай көшпелі халықтар деп тұжырымдалған. Үшінші нәтиже жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Алғаш рет ғалымның зерттеулерінде көшпелі қоғамда мемлекет, қала, жазу, жоғары рухани мәдениет болғандығы баяндалған. Төртінші нәтиже жаңа болып табылады. Алғаш рет ғалымның шығармашылығында қазақ халқының этногенездік үрдісі және қазақ халқының ру тайпылық жүйесі басты ерекшелік ретінде негізделген. Олардың бір-біріне деген қатынасы ағаның ініге деген қарым қатынасымен сипатталған. Бесінші нәтиже жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Шоқан Уәлихановтың зерттеулерінде тұңғыш рет қырғыз халқының өздеріне тән ерекшеліктері көрініс тапқан. Алтыншы нәтиже жаңа болып табылады. Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде тұңғыш рет көшпелі халықтардың отырықшы халықтарға қарағанда қоршаған табиғи ортаға бейімделіп өмір сүргендіктері айтылады. Бесінші, алынған нәтижелердің ішкі бірлігін бағалау. Диссертацияның аталған тақырыбындағы диссертацияның ғылыми айқындамалық компоненттері түгелдей қамтылған және құрылымдық мазмұны тиісті талаптар деңгейінде сай құрылған. Диссертацияның кіріспесінде тақырыптың өзектілігі, зерттелу кеңістігі, зерттеудің мақсаты мен міндеттері және методологиялық негізі айқын түйінделген. Зерттеудің әр қайсысы жеті бастап тұратын ғылыми жаңалығы мен
қорғауға ұсынылған тұжырымдары доктордың авторлық ғылыми ұстанымдарының берік әрі дәйекті негізделгеніне көз жеткізеді. Алтыншы, ізденушінің қол жеткізген нәтижелерінің тиісті өзекті мәселені теориялық және қолданбалы міндетті шешуге бағытталуы. Ербаеваның Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі атты тақырыбындағы диссертациялық жұмыстың теориялық құндылығы жеткілікті. Диссертацияның ғылыми жаңалығын нәтижелері мен қорытындыларын Орталық Азия халықтарының саяси, этникалық және рухани мәдени мәселелерін тереңірек зерттеуге арналған ұжымдық монографияларда арнайы ғылыми жобалар, арнайы курстарды және оқу әдістемелік құралдарды дайындауда маңызды болып табылады. Жетінші, диссертацияның негізгі қағидаларының нәтижелері мен қорытындыларының жариялануының жеткілікті талқыланғанына растама. Зерттеу жұмысының ғылыми нәтижелері мен қорытындылары 11 ғылыми басылымдарда жарияланған. Нақтырақ айтқанда республикалық және халықаралық конференция материалдарында комитет бекіткен басылымдарда және жоғары рейтингі Томсон рейтингс базасына кіретін импакт факторы журналда бір мақала жарық көрген. Диссертация мазмұнындағы шегінші. Диссертация мазмұнындағы және ресімделуіндегі кемшіліктер. Ұсынған зерттеу жұмысы бойынша келесі кемшіліктер орын алған. Біріншіден, зерттеу жұмысының мәселенің тарихнамасы және деректік негізі деп аталатын бірінші тарауының тарихнама атты бірінші тармақ қысқасында Уәлихановтың өмірбаяны беріледі. Соны қысқартып қана беру керек еді. Екіншіден, диссертациялық жұмыста Шоқан Уәлихановтың тақырыпқа қатысты кейбір еңбектері ұзақ көлемде баяндалған. Мұны докторанттың ғылымның зерттеулерінің тақырыпқа қатысты маңызды тұстары толық көрсетуге мән беруінен деп түсінуге болады. Үшіншіден, жұмыстың қолданбалық маңызын және қабылдауын күшейтетін инфографиялық кестелер қосымша ретінде бергенде жұмыстың маңызы арта түсетін еді. Кеңес ретінде айтатыным, осыменен Аурика Темірханқызы зерттеу жұмысын аяқтамайтын болар. Келешекте әрі қарай жалғастырса монографиялық басылым ба шығарама. Сонда мынау біз осыдан 25 жыл бойы Шоқан Уәлиханов атындағы университетте Шоқан тануы деген, Уәлихановское чтение деген тақырыпта жылда дәстүрлі Шоқан тануы несі конференциялар, ғылыми конференциялар өтеді. Солардың жұмыстары онда көптеген бұл халықаралық лауазымға ие болған конференция, Қытайдан келген, Қырғыздан, Ресейдің жерлерінен келген ғалымдардың қосқан үлестері бар. Соларды саралап, келесі де солардың жұмыстарының нәтижелі. Тоғызыншы, диссертацияның ғылыми дәрежелер беру ережелерінде қойылатын талаптарға сай келуі. Қорыта айтқанда, Серубаева Аурика Темірханқызының Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеуге қосқан үлесі тақырыбында дайындалған диссертациялық жұмысы дербес, бірегей және толық аяқталған ғылыми жұмыс болып есептеледі. Диссертациялық зерттеу ғылыми дәрежелер беру ережесінің қойылатын талаптарға сай келеді. Докторант Серубаева 6
Д-0-2-0-3 тарих мамандығы бойынша философия доктор PhD ғылыми дәрежесіне лайық болып табылады. Рахмет. Абидженұлы, жан жақты берген пікіріңіз үшін, жаңа айтқан ескертпеңіздің орны бар деп есептеймін, өйткені сіз енді белгілі мамандықтанушы ғалымдардың бірісіз Қазақстан бойынша, сондықтан олар айтқан сұрағыңызға қазір енді ізденуші Әуелі Кәпенов ханым жауап беретін шығар. Жаңа айтылған ескерту. Диссертациямды оқып, осындай маңызды ескертулер бергеніңіз үшін алғысымды білдіремін. Жаңағы бірінші ескерту бойынша, жаңағы тарихнама деп аталатын бөлімге Шоқан Уәлихановтың өмір баяны беріледі. Соны қысқартып қана беру керек деп деген пікірде, ол енді өмір баяны диссертацияда 1.5 бетті құрайды. Оны енді мен тарихнамаға тоқталмас бұрын өмір баянын айтпай кеткенін маған болмайтын шығар деп ойлап, мен өмір баянын берген едім, түсінікті оқыған кісіге түсінікті болсын деп. Ал екінші ескертпеңіз бойынша, жаңа кейбір тарауларында Шоқан Уәлихановтың еңбектері ұзақ көлемде берілетіні, енді мен барынша Шоқан Уәлихановтың еңбектерін зерттеу кезінде тақырыпқа қатысты тұстарын, сол тақырыптың мазмұнын ашып тұрсын, түсінікті болсын деген оймен кішкене ұзағырақ берген едім. Үшінші жаңағы қосымша ретінде жаңа инфографиялық кестелер бұл өте орынды. Әрине, бұл зерттеу жұмысы бұдан кейін тоқтамай, болашақта монография, басқа да ғылыми жұмыстарында бұл қосымша ретінде ескеріліп берілетін болады. Сосын жаңағы халықаралық конференция материалдарында жаңа шоқантану конференцияларына байланысты ғалымдардың еңбекте өте орынды. Жалпы кітапханада Шоқан туралы, оның еңбектері туралы сұраныс жасайтын болса, мыңдаған мәліметтер шығады екен, зерттеу басында көз жетті. Соның енді мен тақырыпқа қатысты тұстарын әйтеуір мүмкіндігінше зерттеп зерделеуге тырыстым. Әрине, маңызды болып жатқан қазіргі таңда Ресей, Қытай, түрік ғалымдарының тарапынан маңызды мәліметтер табылып жатса, келесі зерттеу жұмысында міндетті түрде оны ескеретін боламын. Сауалдарыңызға рахмет. Болашақта бұл зерттеу жұмысында ескеріледі. Екінші ресми рецензент тарих ғылымдарының кандидаты, Қазақ-Американ университеті қоғамдық гуманитарлық ғылымдар факультетінің қауымдастырған профессоры Өтелияз Самат Көшенұлына беріледі. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, бүгінгі диссертация туралы өз пікірімді басынан бастап оқи берейін. Ресми резиденттің тарих мамандығы бойынша философия докторы ғылыми дәрежесін алу үшін Серубаева Аурика Темірханқызының Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және Орта Азия тарих зерттеуге қосқан үлесі тақырыбында дайындалған диссертацияға пікір. Әрине, бірінші өзектілігі туралы оған көп тоқталмай ақ қояйын. Себебі Шоқан Уәлихановтың еңбектері қай заманда да өзекті болды, патша заманда да, кешегі совет заманда да, одан кейінгі заманда да. Ол өзекті болып әлі де қала бермек, себебі біз егеменді Қазақстанның жағдайында Шоқан Уәлихановтың еңбектерін түгел меңгерген жоқпыз. Ол диссертацияның қатесі емес, ол біздің Қазақстан ғылымының қатесі. Бірнеше үлкен еңбектері Шоқан саласына жатыр. Себебі ол зерттелу керек әлде де, себебі ол және өте құнды зерттелуі Шоқан Уәлихановтың. Қай заманда болса да Шоқан Уәлихановтың еңбектері құнды және өзекті болмақшы. Екінші, диссертацияға қойылатын талап деңгейінде ғылыми нәтижелері, бірінші нәтиже. Уәлихановтың көшпелі қоғамның негізгі заңдылықтарын жақсы білгендіктен зерттеулерін жазуды және жаңа методологиялық тәсілдерді қолданғаны белгілі болды. Себебі оған дейін дәл Уәлиханов секілді комплекс түрде зерттеу бола қойған жоқ еді. Себебі әрине Қазақстанды зерттеу Шоқан Уәлиханов үшін көп ғалымдар зерттеді, бірақ дегенмен Шоқан Уәлиханов ерекше жағдайда қанша дегенмен өз халқын ұлтып алғандықтан оның қолданған тәсілдері ерекше болды. Екінші нәтиже ғалымның пайымдауынша таза көшпелі қоғам болмағандығын, қазақ пен қырғыз сияқты көшпелі салт пен өмір сүрген халықтардың егіншілік және қалалар құрылымдар шаруашылығын қоса дамыған Шоқан Уәлиханов өз заманында көрсеткен диссертант осыны жақсы көрсетіпті. Үшінші
ғалымның еңбектерінде далалық өркениетке сәйкес келетін мемлекет, қала, қоныстар, жазу, су, жоғары мәдени руханият болғандығы айқын көрсетіледі. Төртінші, Уәлиханов зерттеулерінде ұру тайпалық жүйе айрықша ерекшелігі ретінде көшпелі қоғамның негізгі деңгейі болып сақталады. Бесінші, Уәлиханов ғылымда алғашқылардың бірі болып қырғыз халқының тарихы мен мәдениетінің негізгі ерекшелігін көрсетті. Ол әрине совет ғалымдарына шейін Високовскийге дейін одан бұрын айтылған нәрсе, әзірше совет заманында диссертант көрсеткендей кома ерекшелігін қырғыз сияқты туысқан халықты алғаш рет және комплекс түрде зерттеген және кейбіреулерін тіпті орыс тіліне аударған манасты. Шынын айту керек, бұл шынын айтқанда мақтансақ, бұл ғасырлық мақтаныш. Осы уақытта сол міне диссертацияда көрсетілген, ол әрине басқа жерде талай көрсетілген нәрсе. Бірақ Уәлихановтың алтыншы зерттеулерінде көшпелі халықтардың табиғи ортаның зардығына сай өмір сүретіндігі дәріптелген. Бұл әрине алтын нәтиже. Үшінші, ізденушінің диссертацияда тұжырымдаған әрбір нәтижесінің ғылыми қағидасының тұжырымдарымен қорытындыларының негізделу және шынайылық дәрежесі. Бірінші, Уәлихановқа дейін қазақ пен қырғыз халықтарының тарихы мен мәдениетін отырықшы елдердің заңдықтарымен зерттеліп келді. Бұл айттық, қалай зерттеліп жатыр, әлде зерттеліп. Ал ғалым бұл заңдылықтармен көшпелі қоғам зерттеуге болмайтын сол кездің өзін түсінген. Сол себепті ол кез келген дерекке сын көзімен қарай отырып, көптеген әдіс тәсілдер пайдалана отырып ғалым бұл жерде диссертанттық біздің көрсеткені мысалы үшін Шоқан Уәлихановқа дейін ұлы жүздің қазағы мен қырғыздар бір ұлт деп есептеліп бірге оқыған ғылымында Шоқан Уәлиханов алғаш рет екеуінің этнографиялық антропологиялық деп айырмашылық бар екенін көрсетті. Сондай ақ зерттеуші ғалымның еңбектерінде талдау жасап отырып Уәлихановтың көшпелі қоғамда мал шаруашылығынан бастап аралас шаруашылықтың болғаны қазіргі заманда бұл тұжырымдардың қазіргі ғылымның қолжеткен табыстарын негізінде шынайы дәлелдеген. Үшінші, зерттеуші яғни ізденуші ғалымның еңбектерінде Уәлихановты зерделей отырып көшпелі қоғамның ерекшеліктерін әртүрлі деректерді салыстыра талдау арқылы көрсетеді. Төртінші, ғалымның шығармаларында көшпелі халықтардың ұру тайпалық жүйесі айрықша ерекшелік ретінде көшпелі қоғамның негізгі деңгейі болып саналатын анықталған аталған тағырыпты зерттеумен айналысатын ғалымдардың еңбегі арқылы негізделеді. Көшпелі қоғамда негізгі көңіл адамға оның туыстық қатынастарымен байланысты ұлт тайпалық жүйесі екені дәйектелген. Бесінші, Уәлихановтың қырғыз халқының тарихы мен мәдениетін зерттеуге қосқан үлесі арнайы зерттеуге арқылы негізделді. Алтыншы, ізденуші көшпелі халықтардың негізгі ерекшелігі ретінде олардың қоршаған орта мен үйлесімді жарасымды жағдайда өмір сүретінін негіздеген. Төртінші, ізденушінің диссертацияда тұжырымдаған әрбір нәтижесінің ғылыми қағидасының тұжырымдары мен қорытындыларының жаңалық дәрежесі. Жаңа болып табылады. Ғалымның шығармаларының деректік негізі айқындалып, оның ғылыми тәсілдері анықталды. Екінші, жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Диссертациялық жұмыста ғалымның еңбектеріне көшпелі қоғамдағы шаруашылық түрлері анықталған. Сондай ақ жаңалық болып табылады. Ізденуші Уәлихановтың еңбектеріндегі көшпелі қоғамда мемлекет, қала, жазу, жоғары рухани мәдениет болғандығы анықталған. Төртінші, жаңа ғылыми нәтиже болып табылады. Уәлихановтың еңбектерінде қазақ және қырғыз халықтарының ұру тайпалық жүйесі басты ерекшелік ретінде саналған. Отырықшы қоғамда негізгі мәселе жерге, аумақтық бөлініске байланысты болса, көшпелі қоғамда туыстық қатынас бірінші орында болатын Уәлиханов алғаш аңғарған. Алғаш дәлелдеген. Сондай ақ бесінші, жаңалық болып табылады. Уәлиханов 19-шы ғасырдың ортасында қырғыз халқының тарихы мен мәдениетінің ерекшелігін дұрыс анықтап берді. Алтыншы нәтиже, жаңалық болып табылады. Ұлы дала көшпелілерінің дүниетанымы отырықшы қоғам халқының дүниетанымынан ерекшеленеді. Көшпенділік салтта өмір сүру оларға адамға, қоғамға және табиғатқа деген қарым қатынас арқылы көшпелілердің тілінде көрініс тапты.
Уалихановтың еңбектерінде осы мәселе тоғыз рет негізделді. Алынған нәтижелердің іш бірлігін бағалау. Диссертация тақырыбының айқындалуы негізінің нысаны мен пәнін, мақсат міндеттерін нақтылығына негіз болған. Бұл диссертация тақырыбының өзектілігін мемлекеттік бағдарламалар мен байланысын, практиканың, ғылым мен техника дамуының сұраныстарына арналған тың жұмыс екенін аңғартады. Диссертациялық жұмыста алынған ғылыми нәтижелердің іш бірлігі айқын, тақырыптың негізделуі жұмыстың құрылымы, тараулардың атаулары зерттеудің бір тұтастығын толық сипаттайды. Алтыншы тарау. Ізденушінің қол жеткізген нәтижелерін тиісті өзекті мәселені теориялық және қолданбалы міндет шешу бағытта болады. Диссертациялық жұмыстың негізгі тұжырымдары мен ғылыми нәтижелерін Орталық Азия халықтарының тарихын зерттеуде сонымен қатар Қазақстанның, Қырғызстанның және Шыңжаңның, яғни Шығыс Түркістанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихына арналған дәрістерге пайдалана алады. Солар жоғары оқу орындарының тарих мамандығының студенттеріне арнайы курс және арнаулы семинар сабақтарын жүргізу барысында қосымша материал ретінде қолдануға болады. Жетінші. Диссертацияның негізгі қағидаларының нәтижелері мен қорытындыларының жариялануын көпшілікті толықтырмаға растама. Диссертациялық жұмыстың негізгі тұжырымдары мен ғылыми нәтижелері 11 ғылыми басылымдарда жарық көрген. Диссертанттың ғылыми жарияланымдарында ғылыми дәрежелер беру негізін қойылатын стандарттарға сай орындалған және сондай ақ импакт фактор Томсон тәжірибесі бағалас шыққан мақалалар жеткізілді. Диссертацияға дейін көрсетіп жүрген. Сегізінші диссертация мазмұнында және рәсімдеуге кейбір кемшіліктер болды. Енді кемшіліксіз диссертация болмайтын шығар. Соның ішінде мына екінші бөлімде бір айта кететін бірінші тарауында қазақ елі тарихына арналған екен. Осы бөлімде Уалихановтың зерттеулерінің шыңы қазақ еліндегі билер институтына арналған ғылыми жаңалық ескерілген. Себебі соңғы 2000 жылда Еуразияның інжу маржаны орысша айтқанда жемчужина жүзіне Евразия қазақ мемлекеті болды. Ол біздің мақтанышымыз. Әрине біздің қоғамдық ғылымда ол артта қалып жатыр. Шоқан Уәлиханов соны көрсетіп кеткен. Дәл сондай демократиялық мемлекет болған жоқ. Еуропада да әзір де болды. Әрине бұл осы біздің мақтанышымыз сол мемлекетті құрған біздің бабаларымыз. Әрине осы уақытқа шейін талқыланып келе жатыр қазақстан ханстығы деп. Қазақстан ханстығы ол жоқ дейді. Қазақ мемлекеті. Ханстығы дегеніміз ол Орта Азияда болды. Хан болған адам құдай болды. Тартып алатын болды бірлік. Тамерлан барса да, Жалаң дүз барса да. Сондықтан біздің бабаларымыз құрған мемлекет шын мәнінде жемчужина Евразия. Адам баласының өзі жеткен үлкен жетістігі демократия болатын болса, ол древний Европаның өзінде древний Греция менен республикалық рингінге болған жоқ. Тек қазақ мемлекетінде болды. Әрине бұл кемшілік Серубаеваның ғана емес, қазіргі егеменді Қазақстандағы гуманитарлық ғылымдарының қатесі мен кемшілігі және дәрменсіздігі. Екінші бөлімнің екінші тарауы Шоқан Уәлихановты қырғыздар туралы зерттеулеріне арналған екен. Сонда 22-ші бетте Канов деген ақсақалдың қате жазылып кетіпті фамилиясы. Және оның өзінен алмай, Масейіп кітабынан алыпты. Сол сияқты осындай нәрселерді ұсақ түйек қателер болады. Және бұл жерде қырғызға қатысты тағы бір нәрсені айтпай кете алмаймыз. Себебі 68-ші бетте Көкен би мен Тиес бидің есімдерін көріп қатты қуандық. Себебі ол кісілердің атын көргенде қуанбаса болмайды. Ескерусіз алып жатқан адамдар солар. Себебі қазақ мемлекетінің құрамында қырғыздар 150 жыл болды. Соны қатырып жазып кеткен Шоқан Уәлиханов. Ең қазақтың атақты ғаны Есім хан, оны Көкен би арқылы білесі, қазақтың соңғы ғаны Тиес би арқылы біледі. Тіпті қазір қырғыз ағайында тіпті ұялатындай жағдайлар бар. Ұялғандық соншалық Шыңғыс Айтматовпенен дос болып біздің егемендік, біздің елшілік ашылғанға дейін қырғыз ағайында тіпті Шоқан Уәлиханов бір мектептің атын берген жоқ. Ал ғалымдары пайдаланды. Қаншалықты пайдаланды, қаншама диссертацияларында. Тіпті олар ұялатын жағдайға жетті.
сол сияқты неге біз қалайша қазақ мемлекетін құрамында соны сонда біз айтамыз біз. Қазақ мемлекетінің құрамында болмаймыз емес. Ал енді Қоқан мемлекетінің құрамында пәлен бай жыл болыңыз. Ол айналайын жақсылығымыз деп айтамыз. Сол сияқты осындай тарихтың керемет жағдайлары бар. 150 жылдық деген соң тарих. Ол қай заманда да, совет заманда да, қазіргі заманда да халықтар достығы және түрік халықтарының достығы деген керемет тема. Бұл да әрине Аурика Темір ханның қатесі емес, бұл өзіміздің ғылыми есеңгідегі болып жатқан үлкен қателіктердің біреуі. Сондықтан жоғарыда айтылған әрине оны көрсететін болсақ, Шоқан Уәлихановтан кейін талай адамдар көрсетті осы мәселені. Біреуі мен көрсеттім қанша еңбектерім бар. Сол сияқты жоғарыда айтылған кейбір осындай ұсақ түйек кемшіліктер Серубаева диссертациясының құндылығын түсірмейді, яғни мұғатамайды. Зерттеуші Серубаева ғылым докторы болуға дайын талапкер Шоқандаров екенін ашпен айтамыз. 9-шы диссертацияның ғылыми дәрежелер беру нәтижелеріне қойылатын талаптарға сай келуі. Серубаева Аурика Темірхан қызының Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихын зерттеу қосқандай сатты тағы диссертациялық зерттеу жұмысы жүйелі түрде жазылған еңбек болып табылады. Жұмыс алдына қойған мақсат міндеттеріне жеткен, зерттеудің жаңалығы айқын, тақырыптың өзектілігі негізделген, жұмыс ғылыми дәрежелер беру ережесіне қойылатын талаптарына сай орындалып, докторант Серубаева 6D020300 тарих мамандығы бойынша философия докторы Пейджи ғылыми дәрежесін лайық деп есептеймін. Рахмет, Самат Көшенұлы, өте жан жақты талқылап пікіріңізді білдірген үшін, құнды ой салатын пікір айттыңыз. Тек қана бүгінгі ізденуші Аурика Темірханқызына емес, жалпы тарихшылар үшін ойланатын мәселе. Рахмет сізге. Осы ескертулерге жауап беру үшін сөз ізденуші Аурика Темірханқызына беріледі. Құрметті ресми пікір білдіруші Самат Көшенұлы, диссертациямды оқып, осындай маңызды пікірлер беріп жатқаныңыз үшін алғысымды білдіремін. Мына бірінші кемшілік бойынша жаңа билер институты жаңалықта ескерілмеген. Иә, бұл өте орынды. Бұл зерттеу жұмысы мен тарапымнан енді ғана басталды, бұл әлі жалғасын табады. Бұл келесі зерттеу жұмысында мақсатты одан да кеңейтіп, осы билер институтына байланысты тағы да бір Шоқанның ашқан жаңалықтарына байланысты келесі зерттеу жұмысында бұл міндетті түрде ескерілетін болады. Келесі жаңағы канонның есімі қате кеткен деп, я ол жа техникалық жағынан рәсімдеу кезінде қате кетіп қалған екен. Оны ескереміз, жөндеп шығарамын. Сосын Көкен би мен TSP-ге байланысты қырғыз тарихында атап өтемін, бірақ өте орынды айтасыз. Мен соны қырғыз тарихында атап өтіп, бірақ 150 жыл бойы қазақтың құрамында болды дегенді баса назар аударып жазбаған едім. Болашақта бұл мәселеде келесі зерттеуімде ескерілетін болады. Ескертулеріңіз өте орынды, болашақта оны ескеретін боламын. Рахмет. Жақсы, рахмет, отыра қойыңыз. Мүшелері, құрметті қатысушылар, біз ресми талқылауды аяқтадық. Екі рецензенттер жан жақты пікірін білдірді, ұсыныстарын айтты, ескертулерін айтты, оған өздеріміз жауап берді. Енді бейресми талқылауға көшуімізге болады. Бүгінгі талқыға түсіп отырған диссертация бойынша оның мазмұны жөнінде кім пікірін білдіргісі келеді? Сөз кім сұрайды? Профессор Ахметов Қадыр Әбілжанұлы, сөз сізге беріледі. Құрметті төраға, құрметті диссертация кеңесінің мүшелері, құрметті қатысушылар, бүгінгі қарастырылып отырған диссертация Аурика Темірханның Шоқан Уәлихановтың тарих саласында жазған еңбектері, оның Орталық Азия мен ежелгі орта ғасыр тарихына қосқан үлесі деп отырмыз ғой. Шындығында да Шоқан Уәлиханов ерекше ғалым ретінде осы гуманитарлық ғылымдардың барлық саласына
қалам тапқан адам, қару гуманитарлық емес, оның бірге жаратылыстану, география ғылымына оның барлығы көп сөз айта берсек, ал енді мына диссертанттың бүгінгі қарастырған жұмысына оралса. Маған әсіресе бұл диссертацияның Уәлиханның еңбектеріндегі Орталық Азияның ежелгі және орта ғасырдағы тарихи географиялық рухани мәдени мәселелер деген сол тарауына соны бөліп отырмын. Онда сол кезде әлінде өте дұрыс айтылды, но ресми оппоненттердің сөздерінде Шоқан Уәлиханов осы ортадан шыққаннан кейін көшпелі өмір салтын, көшпелі халықтың жағдайын жан жақты білгеннен кейін көп мәселені ерекше түйіндеп отыр. Бұл жерде айтылды ғой, ол көшпелілік пен отаршылдықты бірге алып жүрген халық деп көрсетеді халық. Бірақ дегенмен де географиялық ортаның да сол халықтың дамуында ерекше рөл фактор екенін тағы да көрсетіп кетеді. Осыған байланысты сіздерге бір мәселені диссертанттың жазған цитатасын айтсам, бұл сол Құлжа қаласында сол жақта жүрген кезде айтқан бір ескертуі. Осыған кішкене ойланып та алғанымыз дұрыс деп ойлаймыз, ұлттық тұрғыдан алғанда. Тауда өмір сүрген соң жайдары бейқам халық бола қою қиын дейді. Кереңдеу жалқаулықтың қадірін тек сахаралықтар ғана бағалай біледі. Тек сахаралықтар ғана келешекті ойламай қайғы қасіретсіз өмір сүре алады. Тек сахаралықтар ғана уайымсыз көңілі шат жүре алады. Рахат тыныштықты бағалай біледі дейді. Бұл ретте мен былай деп айтар едім. Сонда да осындай өмір салтын сол бағалай отыр. Мұның енді кері жағында көрсетіп отыр ғой. Жалқаулықтың деген сияқты ол. Осы тұрғыдан алғанда бұл кісі ұлы ғалым Шоқан бабамыз осы мәселеге ерекше көңіл бөліп, оның саяси осы біздің елді халықта қазақ сахарасын саяси жағында сол өзінің саяси көзқарастарында да көрсетеді ғой. Мына реформа жасау мәселесінде де осы отаршылыққа жалпы өзі мынау көшпелі қоғамның саяси мәдениеті деп айтамыз қазіргі жағдайда. Сонда осы еңбекке сол отырықтан да үлгі алуға деген ерекше сондай бір құлшыныстары көрсетіледі. Осыған байланысты бұл география, тарихи географияның тарихи дамудағы ерекше рөліне оның бөлген деп айта аламыз. Енді Шоқан әлде Самат Қошанұлының пікірімен мен қосылам. Шоқан қазақты қырғызды бөлмеген. Екеуінің де рухани тарихын, мәдениетін қатар зерттеген. Қазақты да, қырғызды да. Оның мына фольклор саласында жасаған еңбегі ерекше. Бірінші рет сол Манасты Шоқан зерттеп отыр. Оның кейбір тұстарын орысша аударып та отыр мысалы. Көкетай ханның өлімі. Ол бірінші рет осы кәдімгі фольклор ғылымында ерекше бір құбылыс деп айтуымызға болады. Бозкөрпеш Баян Сұлу осының барлығының алдында қазақтың сол кездегі көшпеліліктің ерекшелігі мына оның рухани байлығында жатыр. Мынау отырықшы халықта ондай болмауы мүмкін, ондай жоқ. Ал мына көшпелі халықта осындай рухани дүниесі өте терең. Осыны бірінші рет баяндап көрсетілген осы Шоқан бабамыз осының диссертант өте жақсы осы жерде саралай білген екен. Сонымен бірге ұйғыр халқының тарихына байланысты еңбектері. Ұйғырдың этногенезіне байланысты. Сосын антропологиялық ерекшеліктер халықтарды. Оған да көңіл бөлді. Осыны да автор өзінің еңбегінде көрсетіп ғылыми түрде соны талдап кеткен. Енді жалпы алғанда бұл еңбектің бір ерекшелігі, міне осы күнге дейін талай диссертациялар қорғалды осы әр ғылымның саласы бойынша, Шоқанның еңбектері бойынша. Бірақ әлі күнге дейін тарих ғылымында кешенді түрде, комплексін дейміз ғой, тарихи түрде үлкен диссертация үлкен сол бір фундаментальный еңбегі әлі шыққан жоқ. Әрине марқұм Әлекеңнің жинаған дүниелері, сосын ғылыми биографиясы Шоқанның
енді оған жететін дүние жоқ. Бірақ оғысының енді оған барлығын жан жақты қамтуға жағдай келмеген шығар. Осы мәселе күн тәртібінде тұр. Ал енді бүгінгі қорғалып отырған диссертация осы салаға бір қалай болғанда осыған бір үлкен үлес қосып отқан еңбек деп айтамыз. Барлық Шоқан төңірегінде, Шоқан Уәлихановтың мұрасы төңірегінде жазған еңбектердің бәрін саралаған, көрсете білген. Тек қана бір айтатын ескертуім мынандай. Кезінде Дулатова Дениса Ивановна біздің ұстазымыз болды. Ол кісі тарихтан бірінші қорғаған ғалым еді. Сол Оразаман Ғали Сегізбай философия саласынан қорғады. Атишевтің қорғаны, саяси көзқарастары, Зимановпен бірге ол кісі монографияда шығарған. Осының бәрін айта келе, мен айтар едім. Ол кісілер кеңес заманда қорғады, кеңес заманда жазды. Ал енді мына тарихнамада, оған енді былай сыни көзқарасты болу керек. Оларды кінәлау емес. Ол кездегі таптық тұрғыдан қарастыру концепциясы белгілі. Сондықтан олар көп нәрсені айта алмай кетуі мүмкін, үстірт қарауы да мүмкін. Сол кездегі идеологияға байланысты оған жасауы мүмкін. Мысалы, атеистік көзқарасы болды деп соны көйтіп көрсету мәселесі. Мен осыған мынау нерасағанда талқылаған кезде тарихнамада осыны жан жақты көрсетуі. Тарихнама тек қана мынаны былай жазды, мынаны қарастырды, мынаны қарастырды деген констатация емес. Ол жерде кәдімгі осындай саралау дүние болу керек. Алдағы жұмыстарыңызды осыны ескеруіңіз керек деп ойлаймын. Жалпы алғанда бұл диссертация әрі қарай зерттеуді қажет етеді. Осымен бітті болды деген сөз емес. Самат мырза дұрыс айтты, әлде жұмыс алда көп. Қадыржан ағамыз да біраз дүниені қабарды ғой, бірақ ол кісінің де алдында біраз дүниелер бар, оны біз біліп отыр. Сондықтан мен диссертанттың бүгінгі жұмысын 6D-02-03-00 тарих мамандығы бойынша осы философия докторы дәрежесіне алуға лайық деп ойлаймын. Тағы да бір ұсынысым, бұл Шоқан тану мәселесін элективті курс ретінде тарих мамандығына кіргізіп, осыны жүргізу керек болады. Тәке осы жағы дұрыс болады деп ойлаймын. Шоқанға әлі күнге дейін дұрыс біз баға бере алған жоқпыз. Мен осы жағын айтар едім. Жақсы. Рахмет қадыр. Темірханқызы жаңа айтқан ескертуге қандай? Қадыр Абылжанұлы, сіздің ескертуіңіз өте орынды. Жаңа тарихнамаға байланысты әрине көптеген жаңа зерттеулер аталып кеткен. Дулатова, Атишевтің, Зимановтың ол өз кезінде жазылған дүниелер. Бірақ диссертациялық жұмыста енді мен мүмкіндігінше олардың жаңағы бір-бірінен айырмашылықтарын, қандай мәселені көтергенін көрсетуге тырыстым. Әрине, ол мүмкін жеткілікті дәрежеде талданбаған шығар. Келесі зерттеу жұмысында бұдан да тереңірек талдау жасалатын болады. Жақсы отыр. Кеңес мүшелері, кім сөз сұрайды? Профессор Шаяхметов Нұрбек Уахапұлы. Құрметті диссертация кеңесінің мүшелері, Сирубаеваның диссертациясына қатысты пікір білдіретін болсақ, мен қорытындысына бір ерекше көңіл аударғым келеді. Онда біраз ұсыныстар жасалған екен. Әсіресе көңілге қонғаны Шоқан туралы директ фильмдер жасау мәселесін ұсыныс ретінде қойған. Одан кейін мына мультфильм балаларды тәрбиесіне қатысты, Шоқанға қатысты мультфильмдер шығару және тағы басқа практикалық ұсыныстар жасалған екен. Соған сәйкес мен айтайын деген мына бізде қазір қоғамда ерекше көтеріліп жатқан білім немесе ғылымның салтанаты, құндылығы біздің санамызда ерекше орын алу қажет болса, әсіресе жастардың санасында осы практикалық дүниелерге ерекше назар аударған абзал ма деп есептеймін. Себебі мына дерек фильм сұранып тұр қазір. Көркем фильмді білеміз. Оны бала кезімізде де көрдік. Қазір енді
оны басқаша да мүмкін түсіру керек шығар. Ал деректі фильмдерді ол сериялы шығаруға болады Шоханға қатысты. Оның бала кезімі, оның тарихшы қырымы, оның саяхатшылығына, оның фольклорист ретіндегі қырымы, немесе этнограф осы мәселеге ерекше көңіл аудару керек деп есептеймін. Екінші, мына жаңа мультфильм туралы ұсыныс жасап жатыр ғой. Ол да өте көңіл қуантты. Егер жас баланың, сәбидің, жастардың санасына білім құндылығын, салтанатын сіңіреміз десек, бала Шоқан деген әрине керек. Біз бала кезімізде оқыдық Баян Дейдің Шоқанға қатысты, немесе бала Шоқан деген бір-екі ғана не бар? Балаларға қатысты. Бегалин ғой, Сапарғали Бегалин. Ол Сапарғали Бегалиннің еңбегі бар. Ана бір кішкентай бала Шоқан деген еңбек бар. Қызы оқитын біз. Солына қазір бір баланың қолынан көрмейді. Енді мына үлкен мәселе бар. Воспитание наследием деген. Образование наследием деген мәселе бар. Осы Шоқанның мұрасы арқылы біз білімге де шақыра аламыз. Біз Шоқанның мұрасы арқылы тәрбиелейді аламыз деп есептеймін. Сондықтан осы құндылығын ескерген жөн. Рахмет. Рахмет. Бірбек ағаның қорытындының жобасы бар. Сол жобада осы ұсыныстар берілген. Енді бірінші қолдау айтылып отыр. Бұл жерде енді іздену үшін шығарыптың қажеті жоқ. Қорық егер де біз қазір артынан қабылдап қорытындыны қабылдайтын болса, бұл ұсыныс енді мемлекет деңгейде шешілетін нәрсе. Біз енді ізденуші ретінде осыны ұсыныс түрінде ертең береміз. Әрі қарай жүзеге асуын уақыт көрсетеді деген сөз еді. Дұрыс емес. Рахмет. Тағын профессор Артықбаев Жамбыл Омарұлы сөз. Орика Темірханқызының диссертациясын оқығам, ұсыныстарымды бергем. Ал енді соны осы жерде бір талқыға салайық деп болашақта мүмкін пайдасы да болар. Шоқан Уәлиханов құйрықты жұлдыз сияқты біздің әлемімізге қысқа ғана уақытта пайда болды деген сөз Потаниннің атынан берілген. Мен білсем осы сөз Весіловскийдің сөзі. Потанинікі ме? 1904 жылға Шоқан бір шинағында бұл Весіловскийдің атынан жүр ғой. Весіловскийдің атынан жүрді ғой. Сондықтан да бұның енді ескірген жөн болар еді. Анықтадыңыз ба? Содан кейін мына жалпы тарихнама дегенде әрине Шоқан Уәлихановқа қатысты қазақ зерттеушілерінің еңбектері бар, бірсыпыра мына қырғыз зерттеушілерінің еңбектері бар деген сияқты. Дегенмен Шоқанның мына тарихнамалық деңгейін анықтау үшін бізге мына оның Левшинге қатысты пікірлері, Левшиннің еңбегіне қатысты пікірлері, сосын Березиннің аудармаларына қатысты еңбектері, Шоқанның пікірлері. Жас дегенмен ол бірсыпыра салмақты ойлар айтқан. Сол Риттерге қатысты, Карл Риттердің еңбегіне қатысты Шоқанның пікірлері мына Ремюзеге қатысты жазылғаны Шоқанның деңгейін, тарихнамалық деңгейін анықтауға мүмкіндік береді. Өйткені 19-шы ғасырдың ортасы бұл жалпы тек қана Ресейде емес, Еуропада да шығыстанудың аса бір күшейген кезі, шығыс бірсіп болып отарлану процесіне түсті. Тек қана қазақ жері ғана емес, соның бірі Үндістан, Қытай, Орта Азия деген сияқты ұлттар өте өзекті орын бірсыпыра ғалымдар осы тақырыпта көптеген еңбектер жасады. Сол деңгейде анықтау керек негізінде Шоқанның тарихнамалық көзқарастарын. Бұл өте керекті дүние. Мәселен, Шоқанның өзі мына очерки Джунгари деген еңбегі бар. Аса бір біз талқылай қоймаймыз да, атынан шошимыз ба, очерки Джунгари дегеннен кейін. Шоқан көп нәрсені бүркемелеп береді негізінен. Шын айту керек, ол бүркемелейді. Тікелей айта алмаймын ба? Бір ана изоп тілі деген тіліменен айтады. Ақырын ғана кедей ғана ашық айтады. Мәселен, Кенесарыны өзі өте жақсы біледі. Өзінің туысы, жақын ағайыны, оның Кенесары көтерілісінің салдары бәрін де біліп отыр, ішінен жаны ашып отыр Кенесарыға. Бірақ соның қызығасын қатты білдіре қоймайды. Қашымен еңбектері деп. Солай емес пе? Қадеке. Бірақ жерде ғана айтады, мына Кенесарыны 10 жыл бойы орыс әскерлері қудалап дейді. Неге қудалап дейді? 10 жыл бойы дейді. Бірден ол көтерілісті батып соғу мүмкіндігі келді дейді ресейдің. Бірақ 10 жыл. Неге дейді? Өйткені мына көшпелі қазақтың көшпелі шаруашылығын күйрету үшін.
әдей құдылы көтерісті созды дейді. Осы сияқты да пікірлер бар Шоқанның. Әлі жаңа отшырке жүрінгәрейді, алтын ордаға қатысты мәселелерді жалпыға жаңа отырқшылық деп отырмыз ғой. Құмбасқан қалылар, Құмбасқан ирригациялық құрылыстар, Құмбасқан өркениет, артта әрекет қалған өркениет, батыстың үстелдеп шығуы, шығыстың Орталық Азияның төмендеп қалуы, осының себептері деген мәселелер жөнінде Шоқан бір қызықты әдемі пікірлер айтады. Маған мәселен осындай пікірлер қатты ұнайды. Сосын Родословие киргиз атты мақаласы бар, оны қазақ этногенезіне қатысты, бірақ ана киргиз деп айтқандағы біз ол мақаладан даттап өтіп кете береміз көбінесе. Ол қырғыздарға қатысты ғой деп санамыз. Родословие киргиз ол тек қана қазақтың этногенезіне қатысты. Осы жерде мына алаша хан жөніндегі аңыздарға жақсы талдау жасағандағы сосын сөз арасында айтады. Мәселен Левшин дейді, Левшиннің ана кітабындағы жазылған қазақ аңыздары бір өтірік дейді. Шоқан айтады. Ана бес аңыз Левшиннің еңбегіндегі бір өтірік дейді, өйткені қазақ ешқашан өзінің сырын басқа халыққа, басқа халықтың атына келген зерттеушіге айтпайды дейді. Яғни Шоқан көп нәрсені түсінгенін осындай бір қысқаша ғана пікірлерін енді әдемі көрініп тұрады. Осы Шоқан алашаханға қатысты өзінің жазған аңыздарын талдау бізге Орталық Азияның бүгіні тарихы жөнінде оның көзқарасын зерттеуге, талдауға, интерпретация жасауға мүмкіндік береді. Жалпы Шоқан еңбектеріне интерпретация керек, терең, кәдімгідей тәпсірлеу керек. Жаңа айтылмай қалған жерлер, жасырын айтқан дүниелердің барлығын біз жақсылап дұрыстап тәпсірлеп қайтадан шығаруымыз керек. Жаңа қадекең айтып жатқанда рас, совет заманында көп нәрсені ашық айтуға мүмкіндік болмады. Иә, қазіргі уақытта мүмкіндік бар. Шоқанды қайтадан тәржімалап, қайтадан тәпсірлегеніміз өте дұрыс. Енді жаңа Самат Ұданиязов айтып кетті, мына қырғыздарға қатысты. Қырғыз халқы арасында Шоқан алдында үлкен борыштар, өйткені бүкіл қырғыздың тарихы, этногенезі, 19-шы ғасырдағы жағдайы осы Шоқан еңбектерінен табылады. Олар арасында да дерек есебінде Шоқанды қатты сүйеді. Ал енді бірақ мен таңғаламын да, қырғыз арасында Шоқан өзі қаншама бейнет шекті. Ана күнделігіне қарап отырсаң, қырғызда өзі ешқашан мемлекет болмаған халық қой. Ана көпесі керуенмен келсе 10 тонайды, елшілікке барса 10 тонайды, Қашқарияға бара жатса 10 шабады жаңа жерде. Осындай дүниелерді Шоқан аса бір сондай жұмсақ тілменен ана бір халықты аяды ма, жоқ әлде басқаша бір себеп болды ма, я болмаса басқа бір жазбаларында бар ма, осындай бір бүркемелеп шыға келеді. Әйтпесе енді бар ғой, талай рет жаны қысылды жаңағы жерде. Енді барымташылар қайта қайта шабады, көпес керуені келіп барады, Шоқан бастап барады. Ямыса Қашқария сапарында Шоқан ұстап берізілдейді ғой бұлар. Шоқан ұстап берізілдейді кәдімгідей. Сендерде ана түрі жігіт тығылып келе жатыр осы көп керуеннің ішінде. Ұстап береміз деп жаңағы жерде. Осындай осындай дүниелерін қызық айтып өткен жақсы болар еді. Жаңағы Самат Ұданиязов айтқан, Сәкен айтқандай, қырғыз халқы Қазақ хандығының құрамында болды бірталай уақыт. 180-нен де көп болар. Менің ана Берек Солтанаев деген қырғыздың өзінен шыққан бір тарихшы болған, Қызыл қырғыз тарихы деген. Сол кітапты қырғыздар қазір үш рет шығарды ма тәуелсіздіктен кейін. Ана жаңағы қанша жыл Қазақ құрамында болған, ылғи 60 ай. 60 айда ұмытып кеткен болады, үйтіп жаңа редакциялаған болады, сөйтіп шығып кетіп отырады. Ал шында ескі нұсқасында осының баштары да бар. Осы мәселеге қайтадан қарау керек. Енді мына қырғыздан кейін бірден ұйғыр кеткен екен де, мына Ауриканың диссертациясында ұйғыр және оңтүстік сібір халықтарының қалыптасуының этникалық саясаты. Бұл жерде Шоқанда мындай бір мәселе болады. Ана қырғыз тайпалардың ұйғыр қағанатын құлатуы. Ұйғыр қағанатын құлатуы. Бұл мәселені меніңше көбірек біз талдауымыз керек, себебі бұл біздің этногенезімізге тікелей байланысты нәрсе. Бұнымен біз ана ұйғыр атауын айтуға қорқып, мен қаржыбай ағаларым үшінші түрік қағанаты, ана мына деп жүреді, негізінен бұл ұйғыр қағанаты еді. Бірақ мәселе ұйғыр қағанатының құрамында басмолдар мен қарлұқтардың болғандығы. Басмолдар мен қарлұқтардың болғандығы. Мына билік ауысып отырған. Алғашқы бетте басмолдарда болған бәсімелерде, кейін келіп тұрып ол қарлұқтарға көшкен, қарлұқтардан ұйғырлар алған деген сияқты. Бұлардың бәрі көне оғыз, прото оғыз тайпалары ғой, солардан қалған қалдықтар. Осы ұйғыр қағанатын қырғыздар құлатты 840 жылы. Бірақ ұйғыр қағанатына кірген жаңағы бәсеме, қарлық ұйғырлар бірнеше жерде жаңадан мемлекет жасады. Соның біреуі Қарахан мемлекеті, мына Орта Азияда жасалған. Осындай бір арадағы жалғастықты мен ойымша айтып отырған
жақсы болар еді. Және көне ұйғырлардың ұрпақтарын мына енді Шоқанда әртүрлі бір кейде бір пікірлері де мына ирандық тайпалардың әсері деген сияқты. Бірақ ол бір еңбегінде осы бір пікір білдірсе, бір тарихнамалық бір шолу есебінде. Екінші жерде ол басқаша пікірлер болып отырады. Сондықтан Аурика Темірханқызы, мына ұйғыр этногенезіне қатысты Шоқан пікірін бір жақты қылып көрсетуге болмайды. Мына иран тектесі бұлар көне оғыз, прото-оғыздық тайпалар. Және бұлардың бастарында қазақ этногенезіне тікелей қатты әсер еткен тайпалар. Қарлықтар, мысалы қаракесектердің болат тайпалармен, болат қожа тайпаларымен тікелей өз байланысты болатады, болат қожаларменен. Басими басмалдар бұлар мына Басентин тайпасының тарихымен тікелей байланысты. Енді ұйғырлардың енді Орталық Азиядағы еңбегі аса зор, және бұны біздер бөлектеп бір аспаннан бір түсе қалған элемент есебіне қарастыруға болмайды. Енді осындай пікірлерім бар, жалпы жұмыс жақсы жасалған, көптеген ойларға итермелейді оқыған адамды. Жаңа талдау барысында маған ұнап отыр, оппоненттерге үлкен рахмет айтқым келеді, Хадекеңе де, Мұсакеңе де үлкен рахмет айтқым келеді. Таурика қарындасымыз болашақта бұл ескертпелерді ескереді деген өзімнің үмітім бар. Жалпы жұмыс жақсы, барлық осы ынтамызбен, жігерімізбен, ниетімізбен қолдаймыз бұл жұмысты. Рахмет, Жамбыл Омарұлы. Пікірі олана диссертация қанысынан көріп, болашаққа бағдар сияқты шығып жатыр. Біз оған келісеміз. Дегенмен де Аурика Темірханқызы пікір бойынша айтатыныңыз бар. Менің ойымша бұл енді сіздің алдағы тіршілікте егерде Жамбыл Омарұлы, жеріңіз болса соған жұмыс істейтін шығарсыз. Пікірлеріңізге, ұсыныстарыңызға рахмет. Бірақ сіз жаңа 20-шы бетте айтасыз, құйрықты жұлдыздай аспанды ағып өтті. Бұл кімнің Веселовский де айтады, ол жаңа құйрықты жұлдыздай түркі әлемінен ағып өтті деп. Бірақ бұл Патанинің де несі бар. Мен оны арнайы зерттеп, оны сол себептен қосқан, енді Шоқантану ғылыми лабораториясы ашылу осы екеуіне бастаған. Бұл диссертацияда бұл анық. Сосын жаңа Левшин, Березин, Риттердің еңбектерін диссертацияда атап талдап өтсеңіз. Бұл бар, жаңа сіздің айтып отқан Левшиннің жазып кеткен бес аңызы өтірік. Бұл жаңағы қырғыз шежіресінде Шоқан астында примечание айтып кетеді. Жаңа сөзіңіз айтып кеттіңіз, қазақтар ешкімге сырын ашпаған. Бұл яғни орыстардың, басқа ұлттардың, қазақтың жаңа халық ауыз әдебиетінің үлгілерін жинауын біз жаңа методологиялық тұрғыда, сыни тұрғыда қарастыруымыз деген ой айтады. Бұл менің жаңағы тарихи мәдени деген тарауымда айтылады. Және де Березиннің еңбектерінде талдап отыру керек дейміз. Бұны қазақ халқының этногенезімен қазақ хандығына байланысты тарауда, мен Алтын Ордаға байланысты, Алтын Орданың ыдырауынан кейін қандай мемлекеттер қалыптасты, бұны да енді мүмкіндігінше көрсетіп өттім. Сосын жаңа Риттердің жертануына байланысты бұл тарихи география тарауында да ескерілді. Сосын жаңағы Жоңғария очерктерінде байланысты жаңа Кенесарының пікірлерін айтасыз. Иә, оны мен диссертацияда арнайы бір олай көрсеткен жоқ, оны болашақта ескеретін боламын. Жақсы. Иә, рахмет. Жақсы. Самат Көжінұлына сөз сұрап отыр бүгін. Өзі Шоқан айтқан кезде адам дербес қозып кетеді рас. Микрофон адам біздің дербесменен кімнің біздің Ауриканың Ұйғыр қағанатының айырмашылығы аз. Неге десеңіз, сол кезде ұйғыр қағанатын тікелей ұрпағы қазір Алтай халықтары туба барма қақас форма толып атқан халықтар. Ал қазіргі ұйғырлардың, бұлар қарлық группасында, бұлар совсем басқа халықтар. Бұның ол үшін әрине теңіз көшігіну керек, және басқалар бар. Себебі қарлық мемлекетінің тікелей ұрпағы қазір бұрын біз білетін үш халық бар еді, қазір екеуі ғана қалды, ұйғыр мен өзбек қалды. Біреуі харизмисі деген, мен сол харизмнің астанасында туған адамын көнергенішті. 12-ші ғасырдан бастап олар қыпшақтанып кетті, бізге ең жақын тілі харизм тілі. Бірақ қазір олар өзбек мектебінде оқиды, өзбек деген паспортта жазылады, харизм деп жазылмайды. Ал енді білесіздер ішіндегі сол оғыз халықтарының, оғыз хандығының, оғыз мемлекетінің ұрпағы, мысалы үшін қазір үлкен 3-4 халық бар, әсіресе түрік, Әзербайжан, түрікмен, гагауз деген халықтар бар, 4-ті. Ал енді біздің ең үлкен қыпшақ мәдениеті, қыпшақ тілі
оның ішінде тек үлкен төрт группадан тұрады, әр группасында бес алты адам бар. Мысалы, соның біреуі біздің зал группасында. Сондықтан мен кешірім өтінем. Бізде мынау конференция емес, бізде диссертация талқылау. Мен байқаймын енді Айбет пен ресми Ұйғыр қағанаты менен бұл жерде диссертантқа шатыстыруға болмайды деп отыр. Диссертантқа біздің ұйғыр, Қашқардың ұйғыры. Түсінікті. Біз түсіндік жаңағы Жамбыл Омарының алдындағы сіздердің сөздеріңізден. Мына біріншіден мына бүгінгі тақырыпқа осы отырған ғалымдардың диссертация кеңестің мүшелерінің қызығушылығы. Бұл тақырыптың өзектілігі, бұл тақырыптың әлі де зерттеуді талап ететіндігі көрсетіп отыр. Солай ма? Сондықтан бұл өте дұрыс нәрсе. Біз тек қана ресми және бейресми талқылаумен шектелмей, болашаққа өзіміздің пікірімізді айтып жатырмыз. Яғни алдағы уақытта жас ғалым Әуреке Темірханқызы, егер осы мәселенің тақырыппен айналысатын болса, осының бәрін ескереді деген пікірмен айтып жатқан нәрсе. Тағы енді айтатын бар ма, Қадыржан? Мүмкіндік болса қысқаша ғана басушы. Мен сол осы шоқан тақырыбында сирек ғасыр зерттеу жұмыстарын жүргіздім. Сол былтырғы жылы шыққан монографиямда мен бір раздел проблемный вопрос биографии Шоқан Уәлиханов деген. Сол бүгін енді Әуреке Темірханқызының өзіне жай сөз ретінде пікір алыстық. Мен Шоқан дейді құсмұрын бекінісіне тұрып туылған деп айтады. Ол Әлкей Марғұланның очеркінде солай деп жазылады. Ал шын мәнінде мен оның сілтеме жазын архивтен, архив внешней политики Российской империи дегенді қарадым. Онда послужной списігінде несінде қай жерде туғаны жөнінде жоқ, бірақ онда жазылған Шоқан Уәлиханов Қосмұрын уезінің Аға Сұлтанының отбасында туды деген сөз. Соны жерге қойып, бұл мәселе сонымен дәлелдеп, Шоқан туғаннан кейін, 10 жылдан кейін барып Қосмұрын бекінісі құрылды. Сондықтан Шоқан басқа да ішінде мен 5-6 дәлелдер келтіріп неттім. Сосын Кенесарыға байланысты. Кенесарының зерттеу мәселесі де ол кеңес үкіметіндегі сол кездегі зерттеулер Марғұланда басқаларды қараңыз, олар осы тақырыпты айналып өткен. Бұны ешкім қозғамаған. Ал енді шын мәнінде кім Потанин айтады? Шоқан Уәлиханов өзінің дядесі дейді енді. Дядесі Кенесары жөнінде көптеген материалдар жинады, бірақ соған кітап қылып жазатын еді, бірақ ол қайтыс болып кетті. Сосын оның қолжазбасы Кенесары жөнінде белгісіз қайда қалғаны деп солай дейді. Ал Шоқан жазған оны энергичный деген бірнеше кітабымды келтірдім. Жалғыз әлгі Жамбыл Омаров айтқанда бірақ несі емес, бірнеше жерде айтылады. Бірақ сіздерге бәрі ғалымдар ретінде мен тағдыры сіздерге айтатын, әлі де Шоқанның өмір баянына байланысты көптеген жаңалықтар іздерісті. Оның қалай қайсы болғаны, оның ұрпағы бар ма, жоқ па, айшарадан туған. Оның сондай тақырыптар әлі. Рахмет. Бүгін өзі кеңестің өзінің мақсаты сол. Мына жас ғалымға бағыт беру, баға беру, екіншіден болашаққа бағдар беру. Солай ма? Сондықтан Әуреке Темірханқызыма тағы осы тақырыппен айналысатын жас ғалымдар осының бәрін ескереді деп ойлаймыз. Яғни бүгінгі басты қорытынды Шоқан тақырыбы, Шоқан мәселесі бүгінгі тарих ғылымындағы өзекті мәселелердің әлі де болса зерттеуін жалғастырып талап ететін тақырыппен қорытынды жасауымызға болады. Ал енді құрметті кеңес мүшелері, үш бейресми кеңесінің мүшесі сөйледі, тіпті қызып кетіп, біздің екі ресми рецензент екі мәртеден сөйледі, менше жеткілікті сияқты. Қарсылықтарыңыз жоқ па? Онда осымен талқылауды тоқтатайық. Ау, ну, можно, почему мы никого не ограничиваем, я просто советую с вами. Онда сөз профессор Мұстафина беріледі, Раушан Мұхамеджанқызы. Я просто очень коротко хотела несколько слов. Действительно, фигура
Чеканова Лиханова очень мощная. И, конечно же, как любому глубокому исследователю, свойственны вот эти вот очень сложные размышления. А поскольку он жил в таких условиях социально-исторических, социально-экономических, то, естественно, это ярко отразилось в его трудах и работах. И вот, в частности, его работах, связанных с мировоззрением и с религией у казахов. И вот это, иногда они даже противоречат друг другу, и это видно. Вот эта сложнейшая работа, которая отражает всю его вот глубину этого великого человека. И это нашло отражение в работе нашего соискателя. Спасибо. Рахмет, Раушан Мухамметжанқызы. Өте жақсы, құнды пікір айттыңыз. Енді біз басты мәселеге келуіміз керек. Бүгінгі талқыланып отырған диссертация бойынша шешім қабылдауымыз керек. Ол шешімді біз жасырын дауыс арқылы береміз. Ұсыныс осы жасырын дауысты есептеу үшін есеп комиссиясын құру. Үш адамнан құрсақ қалай қарайсыздар? Дауысқа салайын. Есеп комиссиясын үш адамнан құру жөнінде қарсы, қалыс қалған жоқ, рахмет. Енді нақты ұсынылай есеп комиссиясының құрамына профессор Аунасова, Әлім Әмісұрының кіргізсек, профессор Икомбаева, Задаш Оразғалин қызын кіргізсек, доцент Үмітқали Бұлан Үмітқалиұлын кіргізсек. Бәріне жалпы дауыс берейік пе, жеке-жеке дауыс берейік пе? Жалпы дауыс. Дауысқа салам. Осы адамдар есеп комиссиясының құрамына кірсін дегенде дауыс беріңіздер. Қарсы, қалыс қалған жоқ. Онда есеп комиссиясы іске кірсін, біз сәл үзіліс жариялайық. Бірі, орындарымызға жайғасыңыздар. Есеп комиссиясының хаттамасымен таныстыру үшін сөз есеп комиссиясының төрағасы, төрайымы Аунасова Әлім Әмісұрқызына беріледі. Төраға комиссия диссертация кеңес мүшелері. Бірінші хаттаманың тарих, археология және этнология мамандықтары бойынша диссертациялық кеңесінің сайланған есептеу комиссияның мәжілісінде қорытындысын оқуға рұқсат етіңіз. Есептеу комиссияның құрамына төрайымы Ауанасова, мүшелері Дүкенбаева Зада Оразғалиқызы, Үмітқалиев Ұлан Үмітқалиевич кірген. Серубаева Аурика Темірханқызы, Шоқан Уәлихановтың Орталық Азияның ежелгі және орта ғасыр тарихының зерттеуге қосқан үлесі тақырыбындағы философия докторы PhD ғылыми дәрежесін алуға ұсынған диссертациясы бойынша құпия дауыс беруді санау үшін комиссия құрылды. Диссертациялық кеңестің бекітілген құрамы 15 адам. Мәжіліске диссертациялық кеңесінің 14 мүшесі қатысты. Оның ішінде қарастырылып отырған диссертация профилі бойынша ғылыми докторларының саны 6. Таратылған бюллетень 14, таратылмай қалған бюллетень 1, орнында қалған бюллетень 14. Серубаева Аурика Темірханқызына 6D0203-00 тарих мамандығы бойынша философия докторы PhD ғылыми дәрежесін беру туралы дауыс берудің нәтижесі. Ия 14, қарсы жоқ, жарамсыз бюллетень жоқ. Есептеу комиссияның төрайымы Ауанасова, комиссия мүшелері Дүкенбаева Үмітқалиев. Рахмет. Есептеу комиссиясының бекітілген күн тәртібі дауысқа саламын. Кім есеп комиссиясының хаттамасын бекіту үшін дауыс бересіздер? Кім қолдайды? Қарсы? Қалыс қалған жоқ. Рахмет сізге, отырыңыздар. Ал құрметті кеңес мүшелері, сіздердің аттарыңыздан өз атынан Аурика Темірханқызы Серубаеваны пейдж доктор ғылыми атағын алумен үшін жүректен құттықтап қояды. Енді қолдауға алады. Сізге қорытынды сөз Аурика Темірханқызы. Құрметті төраға, құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, сіздерге өзімнің үлкен алғысымды білдіргім келеді. Бүгін диссертациялық жұмысымды талқылап, көптеген құнды пікірлер білдіріп жатсыздар. Соның үшін ерекше атап өткім келеді өзімнің зиялы жетекшім Болат Ешмұхамедұлы Көбековке алғысым шексіз. Бүгінгі алдыларыңызға ұсынып отырған диссертациялық жұмыс тікелей осы Болат Ешмұхамедовичтің бағдарымен концепциясымен іске асқан дүние. Және де өзім шетелдік кеңесшіме де алғысымды білдіремін. Және екі ресми жаңа пікір білдіруші рецензенттеріме де алғысымды білдіремін. Болашақта бұл жұмыс өзінің жалғасын табатын болады. Барлықтарыңызға рахмет.
Рахмет, Әбілхан Темірханұлы, отырғаныңыз. Ал құрметті кеңес мүшелері, енді біз осы бүгінгі кеңестің нәтижесі бойынша қорытынды қабылдауымыз керек. Қорытындының жобасы сіздерге алдын ала таратып берген, алдарыңызға ұсынылған мәтінмен танысқан боларсыздар. Кімде қандай пікір бар? Қорытындының жобасы бойынша ұсынатын, қосатын, алып тастайтын жерлері басатын болса айтатындарыңыз бар ма? Негізінен қабылдансын деген. Осы негізінен қабылдансын деп дауысқа салайын. Қарсы, қалыс қалған жоқ, рахмет. Ал енді кейбір өзгерістер техникалық бағытта бар екен. Біз енді оны ғалым қатшыменен тағы жұмыс бабында айтамыз. Қосымша, мынандай пункт кіргізсін, мынандай мәселе кіргізсін деген ұсыныс бар ма? Жоқ па? Онда дауысты саламыз, бекітуге. Қарсы, қалыс қалған жоқ, рахмет. Қорытынды қабылданды. Енді мынау диссертацияның жіктемелік негіздері деген бар ғой. Соны қарап бекітіп алайық. Бірінші, диссертация нәтижелерінің сипаты деген пункт бар. Оған не айтасыздар? Бірде бір. Иә, тиісті білім саласы үшін маңызды мәнге ие міндеттің шешімі дейміз, иә? Бірде бір. Екінші, диссертацияның нәтижелерінің жаңалық деңгейі, екінші пункт. Не айтасыздар? 2-1. Нәтижелері жаңа болып табылады. Рахмет. Үшінші пункт. Диссертация нәтижелерінің құндылығы дегенге не айтасыздар? 3-2. 3-1. Жоғары деп бағалаймыз. Солай ма? Бәріңіз келісесіздер ғой? Келісеміз. Жақсы, рахмет. Төртінші, диссертация тақырыбының жоспарлы зерттеулермен байланысы. Оған не айтасыздар? 4-2 жармайды. Өйткені сіздер дұрысыңыздар. Ол үшін бұл ана ғылыми жобаға қатысатын содан туындау керек. Бұл кім диссертация өз бетінше жасалған жұмыс, сондықтан да 4-3-ті бекітуіміз керек. Екіні қабылдауға болар еді, егер де бір белгілі бекітілген ғылыми жоба бойынша бұл кісі жұмыс істеп жатса, ондай жоқ. Сондықтан 4-3 өз бетінше жасалған жұмыс. Қарсылықтарыңыз жоқ қой? Қолдайсыздар ғой. Рахмет. Бесінші, диссертацияның қолданбалы маңызы бар нәтижелердің пайдалану деңгейі. 5-2. Саларлық деңгей. Келісесіздер ғой? Келісемін. Алтыншы, диссертацияның қолданбалы маңызы бар зерттеу нәтижелерінің кеңінен қолдану жөніндегі ұсыныстар. 6-1. 6-1. Кеңінен қолдану қажет. Бұл жөнінен жаңа нақты ұсыныстар берді. Фильм түсіру, мультфильм түсіру, элективті курс оқыту жөнінде бұл енді өте құнды пікірлер. Онда қол дауысқа салайын. Кім осы жіктемелік негіздерді қолдайды? Қолдарыңызды көтеріңіздер, дауыс беріңіздер. Рахмет. Қарсы, қалыс қалған жоқ. Диссертацияның жіктемелік белгілері қабылданды. Енді осы бүгінгі қорғау бойынша барлық құжаттарды реттеу, оны тиісті деңгейде қалпына келтіру, сосын ресми комитетке тапсыру, ғалым хатшыға тапсырылады. Осымен бүгінгі отырысымыз аяқталды. Барлықтарыңызға белсенді қатысқандарыңыз үшін, құнды пікірлеріңіз үшін, белсенділеріңіз үшін көп рахмет.